الرب يشرح لي صدري ويسر لي أمري واحفظ من لساني يفقه قولي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، مالك الحق المبين، محمد رسول الله، محمد رسول الله، صدق الوعد الأمين. қазір ғана дұрысадым сізге де бізге де шешендік өнерімізді дамытатын және де рухани материалдық байлығымызды көбейтетін дұға жасадым. Кім естіді сіздерді әмин деп қойсаңыздар сізге де жұғысты болсын иншалла. Қалайсыздар? Қайырлы уақыт сіздермен. Алмас ақын рухани ұстаз, Бақтыбай қуатты шәкірттердің Бақтыбай қуатты ұлы ұстазы, рухани жаңару орталықтың президенті, психосоматолог, практик, экономист, қаржыгер. Амансыздар ма? Қалайсыздар? Қош келдіңіздер. Сәлем, сәлем, сәлем. Бүгінгі тақырып, енді керемет тақырып. Бүгін мен сіздерге сондай керемет техниканы көрсетемін. Осы күнге дейін ешбір тікелей эфирде, ешбір ашық YouTube-тағы сабақтарымда айтылмаған, көрсетілмеген. Бүгін біз тәуелділіктің түпкі себебін, ядросын бірге анықтайтын боламыз. Қалай анықтаймыз? Мен сіздерге соны қазір жіліктеп көрсететін боламын. Сол себепті бұл эфир өте маңызды, өте керемет. Тіпті эксперт болсаңыз да, адамдармен жұмыс жасайтын психолог болсаңыз да, психосоматолог болсаңыз да, терапевт болсаңыз да, дәрігер болсаңыз да, мұғалім, тәрбиеші, кім болсаңыз да, бұл сізге күшті эфир болады. Және де кімде қандай тәуелділік бар? Құмар ойыны ма? Адамдардың ой сөзіне ма? Тамаққа ма? Жағы спирттік, алкогольдік өнімдерге ма? Темекіге ма? Ойындарға ма? Сериалдарға, киноларға ма? Яғни өзінің өміріне қандай бір зиян болып жатқан, кімде қандай тәуелділік бар, сіздерге күшті эфир бол. Тарманда деп қойыншы. Құдай қаласа, қазір араларымыздан біреуіңізді мен жағы қандай тәуелділік бар арламай жүрген, қоям, қоям, қоям. Бисмилла деп бастайық. Құдай қаласа, хайырлы берекелі болсын бәрімізге. Жолдасым 21 жылдан бері измена, тәуелділік ажыраса алмаймын. Жаным ау, жаным ау. Мақпал Алимова. Окей. Қанекей, қазір неге жазайық? Комментария жазайық. Кімде қандай тәуелділік бар? Жалпы мен үш топқа бөлдім. Біріншісі ол, ішетін, қабылдайтын дүниеге байланысты. Оған кіреді алкоголь, темекі, есірткілер, тағы басқа. Тамақ, тәттіге тәуелділік бар, мысалы. Жегіс кемесе де, бірақ жегіске жей береді. Екінші топ ол, екінші жаңағы тәуелді болатын субъект деп атаймыз, ол адамға тәуелділік. Адамдарға, адамның көңіліне, адамдардың сөзіне, адамдардың қарым-қатынасына. Мысалы мынандай жағдай болады. Той жасайын деп жатыр. Тойға арақ қойғысы келмейді, бірақ ел жұрт ертең артынан сөйлейді, мені жамандайды деп, солардың шешіміне тәуелді болу, негативті шешіміне тәуелді болу. Бұл екінші топқа кіреді, яғни адамдарға қатысты. Олардың сөзіне, ойына, қарым-қатынасына, мені қабылдамай қояды ма, мені шарып жіреді ма деген секілді үрей қорқыныштың негізінде құрылған тәуелділіктер. Келесі үшінші топ тәуелділік ол, ұмытып қалдым жаңа есімде тұрған еді. Есіме түскенін айтамын. Кімде қандай осындай тәуелділіктер болып жатыр?
кім қазір менімен тікелей эфирге осы жерге шығып өзінің бойындағы жылдар бойы жеңе алмай жүрген, өзгерте алмай жүрген тәуелдіктері бар. Дәл қазір менімен осы эфирге шығып, тікелей эфирге шығып, бүгін телефонмен емес, эфирге шығамыз. Ашық өзінің ішкі мәселесін айта алады, иә. Сөйтіп осы жерде тіке ядросына дейін мен тауып бере аламын. Көмектесемін табуға. То есть сіздің қазіргі тәуелдігіңіздің артындағы не жатыр, қандай себеп жатыр, соны анықтап беруге көмектесемін. Дәл осы кезде. Сосын мен мына планшетке жазып отырамын. Сіздің бойыңызда болып жатқан барлық жауаптарды, сөйтіп оны жекеңізге, сізге жекеңізге жіберіп қоямын. Көрдіңіз ба? Қаншама күшті дүниелер. Так, мен тәттіге құмармын дейді. Аха. Так, тупит етуге рұқсат бермеу өзіңе басқаларға. Бұл тәуелдік болса алына ма дейді. Мүмкін өзгелердің жаңағы ойына, иә, немесе шешімдеріне тәуелділік болу мүмкін. Сонымен жазайық. Чатқа жазайық, комментарий жазайық. Кімде қандай тәуелділік? Кім не нәрсеге, немесе кімге, қандай нәрсеге тәуелді болып жүр? Арылғысы келеді, бірақ арыламайды. Сосын мынандай тәуелділіктің түрлері бар. Бұл мансапқа деген тәуелділік, билікке деген тәуелділік. Тауып отқан табысы кішкентай ғана, бірақ қоластында бір 10 адам, 20 адам жұмыс жасайды, сол биліктен арылғысы келмейді. Ол да бар. Қазір екі нәрсені айтайын, содан кейін бастайық, иә. Так, әке шешеге тәуелділік, ұйқыға тәуелділік, аха, қорқынышқа тәуелділік. Аха. Жазайық. Кімде тағы тәуелділіктер бар? Сосын осы эфирді бөлсек қазір. Дәл қазір мына жерде бөлісу бар. Сол бөлісуді басып, 10 адамға жіберіп қояйық, 10 адамға жіберіп қояйық. Аха, күйеудің тәуелділігін айтсам болады. То есть, көзің күйеуіңіздің ба? Жоқ, қажет емес. Тек сіздің жеке өзіңіздің тәуелділіктеріңіз айтасыз. Кредитке тәуелділік, аха, ананизм, иә, ол да. Так. Сонымен бірінші айтайын дегенім, адам бір нәрсеге тәуелді болу арқылы ол соның нәтижесінде алып жатқан белгілі бір яғни бойындағы дефаминді, дефамин гормон тудырып жатқан бір себепті алу үшін солай ол ішкі қажеттілігін, бостығын толтырады екен. Аз-аздан болса да, бірақ толтыра бастайды. Әркімде әртүрлі ол. Әркімде әртүрлі. Көп жағдайда ол балалық шақтағы кей бір травмалар болуы мүмкін. Мысалы, бала өзінің анасынан назарды күтті, махаббатты, мейірімді қалады, бірақ өкінішке орай ол аламады. Белгілі бір кейін алдағы уақытта ол есірткіден соны сезінді, немесе арақтан соны сезінді, иә, сөйтіп ол сол сезімге тәуелді болады екен. Шын мәнінде адам араққа тәуелді болмайды. Өйткені арақты барлығы ішеді, бірақ барлығы тәуелді емес қой. Көрдіңіз ба? Барлығы құмар ойын ойнайды, бірақ барлығы тәуелді емес. Ондай да бар. Сондықтан адам соның салдарынан болатын сезім бар ғой. Рахат сезімі, мейірім сезімі, махаббат сезімі, жалғыз емес сезімі, бір қоғамның бөлшегі ретінде сезімі. Сол нәрсені сезіну үшін не істейді? Соған тәуелді болады. Шын мәнінде ол араққа емес, оның артындағы әкелетін салдарға тәуелді болады. Түсіндір алдым ба? Кім түсінді, плюс 5 қойсыншы. Көбіне тапқым келеді, бай болғым келеді, бұл да тәуелді жатама. Так, оны нақты айта алмаймын, өйткені ол просто сіздің қалауыңыз болып тұр әзірге. Қалауыңыз болып тұр. Оқи беру тәуелділік ба? Иә, бұл да бар. Мысалы, бір курсты оқиды, бітіре салып келесі курсты оқиды. Одан кейін тағы да келесі курсты оқиды. Шын мәнінде ол адамға курстан алатын білім қажет емес. Курс барысындағы анау процесс бар ғой. Бір күшті процесс болады негізінде, бір өзгеріп жатқандай, бір ерекше бір сезім болады. Негізі сол сезімге тәуелділік болуы мүмкін. Ол да бар.
кім бөлісті, кім он адамға бөлісті, он адам, он плюс деп жазайық, он плюс деп жазайық. Так, ата анам қайтыс болған, принятый болуға тәуелділік дейді. Может быть, иә, иә, дұрыс айтасыз. Өлген нейтрондар қайта қалыпқа келе ма дейді. Ол екі түрлі не жауап бар. Келуі де мүмкін, келмеуі де мүмкін. Келмейді, значит, болды, бітті деген сөз емес, оның орнына басқасы да құрылады. Ол күніне бізде нейтрон емес, нейрон шығар ол, мидың нейрондары. Күніне біздің мида қаншама миллион нейрондық жолдар өледі, қаншама миллион нейрон жолдар құрылады. Сондықтан ол жақсы емес, жаман да емес. Одан кейін мен қонағым бар, сол қонағымды шақырамын Құдай қаласа. Жақсы, кеттік онда. Бисмилля. Ал кім дайын енді? Дәл қазір осы жерде эфирге шығып, өзінің мәселесін ашық айтып, сол мәселенің түпкі себебіне, ядросына баруға кім дайын? Кім дайын? Былай жасайықшы. Сіз не нәрсеге тәуелдісіз? Иә? Д плюс. И тәуелдігіңізді жазсаңыз. Сол үшін мен таңдап алайын. Бірақ сізде не болсын, тыныш жер болсын, ешкім кедергі жасамайтындай, интернет жақсы болсын. Окей? Осы ережені сақтау қажет. Егер тыныш болмаса, интернет жақсы болмаса, мен сізді қайттан босатамын. Дефамин гормон қалай алуға болады дейді. Оны алмаймыз. Оны өзі бөлетін себептері бар. Вот. Қорқыныш, қорқынышқа тәуелділік дейді. А, қызық. Яғни өзіңізді әрдайым қорқынышта ұстауды қалайсыз ба? Қорқыныш арқылы жылжисыз ба сонда? Ондай да бар. Кейбір адамдар қорықпаса істемейді, қорықпаса жасамайды, қорықпаса алға жылжымайды, қорықпаса мақсат қоймайды, қорықпаса үйленбейді, қорықпаса сөз айтпайды. Көрдіңіз ба? Түрінді көрсетпеуге бола ма? Жоқ, болмайды. Түрді көрсетуіңіз қажет, өйткені мен сіздің эмоцияңызды, жестикуляцияңызды қарауым қажет. Өйткені сіздің тәніңізде сөйлейді, тәніңізге қарап мен жауаптарды алып отырамын. Окей, сонымен кім дайын? Маған запрос жіберсеңіздер болады. Қайырлы кеш, қайырлы кеш. ТикТокта да отырсыз ба? Иә, ТикТокта да отырмын. Сәлем, сәлем, сәлем. Аха. Жұмысқа деген тәуелділік бола ма? Болады, болады, болады. Так, маған Сәуле Ахметқали деген жіберді. Барсыз ба Сәуле Ахметқали? Қандай, не нәрсеге тәуелдісіз? Және дайынсыз ба эфирге шығуға? Және Айсулу екеуі жіберді. Сіздер дайынсыздар ма тәуелділікті анықтауға? Ұстаз мені дейді. Окей, кеттік Сәуле. Сәуле, Сәуле. Қосып көрейік. Нәрсе болмаған, енді қазір бірінші рет болып жатыр. Жалпы эфирде, негізінде жеке қабылдауға да әрдайым болады ғой. Басы, так, Айсулу дейді. Окей. Сонан кейін көреміз. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыздар, амансыз ба? Психолог, психосоматик деп қояйын ба? Сіздің шәкірттеріңізден оқыдым мен. Да, молодец. Кімнен оқыдыңыз? Ау? Кімнен оқыдыңыз? Айсұлу ханымнан оқыдым. Астана. Астана Айсұлу ханым. Астанадан оқыдым. Жақсы, үздік шәкірттердің бірі, молодец. Қалайсыз, атыңыз кім? Айсәуле деңіз бе? Или Сәуле?
Сауле менің атым. Сауле болады. Алматы қаласынанмын. Айсұлу ханымнан оқыдым, Айсұлу ханымнан. Я білем, бірақ сіздің дауысыңыз үзіліп кетіп жатыр ма? Бәріне дұрыс естіліп жатыр ма? Жазасыздар ма? Бәріне дауыс ашылып жатыр ма? Ау, енді міне жақсы болып жатыр. Қатып отырсыз. Аха. Бұрын сіздердің, жалпы мен сіздің эфирлеріңізден оянғам. 4 жыл бұрын. Сіздерің 70-ші топта оққан бодидог депші 70-ші топта. Аха. 20 күн марафон ба? 20 күн марафонда оқыдыңыз ғой. Алло. Жаным, жұта үзіліп-үзіліп кетіп жатыр. Өкінішке орай мен сізді босатайын. Өкінішке орай босатайын, өйткені менің дауысым ол жаққа бармай жатыр ма, әлде білмедік енді. Контакт болмады. Ең жақсы тыныш жерде болсаңыздар жақсы болар еді. Келесі кім еді жаңа? Айсұлу еді. Айсұлу, барсыз ба? Сізді қосып көрейін. Көріңіздер, бәріне бұйыра бермейді. 600 мың теңге тұратын жеке талқының несі ғой. О, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Кімге бұйырады екен? Қалайсыз? Саламатсыз ба? Қалайсыз? Мен де сізде бұрын оқыдым 81-ші топта. Вау! Күшті ғой? Қош келдіңіз. Рахмет. 4 айта оқыдыңыз ба? Мен 3 ай оқыдым. Сосын 3-ші айды оқып атқан кезде түсіндім, что мен дым түсінбегенімді. Сосын басынан бастап қайттан оқыдым. Сол кезде мен 4-ші айға сіздерден уже қалып қойып, басынан бастап қайттан оқыдым. Сол кезде, оказывается, мен негізінде қарыз кредиттен құтылам деп кіргенін оқуым еді ғой. И ол жерде мен рухани жаңғыру екенін артынан 3-ші айда түсіндім. Қалай енді қарызыңыз азайды ма? Вот именно сол, мен сіздерден жаңа рухани жаңғыруды үйреніп, намазға келдім сіздің сабақтан кейін. Вау, қалай болсын. Амин. Ал жаңа қарыз кредитті міне құтылам, ане құтылам деймін, почему-то менде соған тәуелдік тұр. Қарыз кредитке ма? Иә. Соны енді болды деген кезде, қарасам қайттан кредитке кіріп кеткен боламын да. Қазір енді өз өзімді ұстап жүрмін енді. Все, не нәрсені көрсем де алмаймын, ештеңе, кредит алмаймын деп. Бірақ қайттан алып қоясыз. Пока енді білмеймін, енді 2-3 айлай болды, пока алмай жүрмін. Алмай жүрсеңіз онда бопты ғой? Алғым келіп тұрады, бірақ кеше жақында ғана чуть-чуть алғым келіп тұрады. Одобрениені көріп тұрамын да, алмай қалып өйстіп-өйстіп жүрмін. Аха, окей, тағы қандай тәуелдік бар? Тәуелдік тамаққа болады ғой. Сол жағы весті түсіріп, нормальным денсауыз қауымсыз дұрыстаймыз деп весті түсіреміз де, опять тамаққа тәуелдік болып кетеді, вес қосып кетеді. Тағы қандай? Ұйқыға болады, ертеңсін ұйқыдан кештіру кейде болады сондай тәуелдік. Енді ұйқыға жоқ, ол тәуелдік кірмейтін шығар, ол көбірек енді жаңағы шаршаудың орнын басуы дегендей, ол тәннің қалыпты механизмі ғой. Басқа қандай? Яғни зиянды, өміріңізге зиян болып жатқан қандай әрекеттер, ойлар, сөздер немесе бар сондай тәуелдіктер? Білмеймін, мен ойлаймын, оңай ақшаға шығар. Оңай ақша? Иә, андай бір жерде мысалы айтады ғой, енді қызықтырып айтады ғой, мә мына жерге бүйтсең бүйтеді деп. Бірақ ол нәрсені де бір екі рет көріп, содан кейін жоламайтын болдым. Аха. Менің ойымша сізде әзірге жоқ сияқты шығар тәуелдік. Да.
андай бір айтатындай, бүйтіп мәселе болатындай. Бірақ кредитті жақында ғана жолдасым көмегімен шамалы азайтып сөйттім, бірақ әлі кредит, осы кредитке қайттан кірмесем екен деген сондай ойым бар. Сол неден болып тұр, неге қарызға кіріп кете беремін мен? Неге болды, тапқан жоқ қой табысым? Сізде жоқ қой ешқандай қарыз да жоқ. Нормал. Қарыз бар ғой. Жауап берді дедіңіз ғой. Жоқ, шамалы бар ғой. Жақсы. Құтылуға нәсіп етсін енді жаймен жаймен. Амин. Аха. Бопты. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Рахмет. Иә. Басқа тақырып болған кезде мүмкін қосылатын шығарсыз. Қазір бізде тақырып именно тәуелді болу. Адамның ойына, сөзіне, араққа, темекіге бар ма? Араққа, темекіге тәуелді адамдар. Құмар ойына тәуелді адамдар бар ма? Солармен жұмыстап көрейік та. Бір шын менде зиян болып жатқан, өміріне зиян болып жатқан. Мысалы, кейбіреулердің күйі ұрады, боқтайды, бірақ ажыраспайды да, үндемей жүре береді. Немесе біреулер әйелінің қысымына, психоэмоционалдық қысымына тәуелді болады ше. Вот. Ондай да бар. Ондай да бар. Дана Ыбырайхан, мен жібердім запрос дейді. Неге, неге жіберу қажет? Инстаграмға, инстаграмға. Инстаграмға жібереміз. Ішімдікке шөп шегуге клиенттер жоқ па дейді. Соны айтам. Енді ол адамдар не? Шығу шықпауы да мүмкін. Иә. Тамаққа деген тәуелділік. Тамаққа болу мүмкін. Көрейік онда. Яғни тамаққа тәуелділік. Бар темекіге дейді. Шығасыз ба темекіге тәуелді болсаңыз? Онда шығу қиын ғой дейді. Иә, ондай да бар. Қиын дейтіндер де бар, оңай дейтіндер де бар енді. Онда 600 теңге төлеп жекеме келсін. Мойындамайды ғой дейді. Иә, біреулер үшін шешім шығармаймыз әрине. Дегенмен де, бүгін біз именно ядроға баруды үйренеміз. Шығамын дейді. Бибінұр шығамын дейді. Кеттік Бибінұр. Мен сізді қосам. Темекіге тәуелділік. Ең оңайын алайық, иә, жеңіл алайық. Араққа емес. Сосын өсекке тәуелділіктер ғой, өсекке. Өсекке тәуелділер. Өсек ескісі келіп отырады. Жамандағанға тәуелділер болады мысалы. Біреуді жамандау, біреу жамандаса, сондай бір қатып қалады. Немесе біреу жамандатқан естісе де. Саламатсыз ба? Қалайсыз? Жинап жүрмедім. Саламатсыз ба? Ойбай, жинамай ақ қой. Бізге қажет емес сіздің жиналғаныңыз. Шашым жинап жүрмедім. Ей, нормально, нормально. Біз шашқа қарамаймыз. Біз тек көзге қараймыз. Окей. Бибінұр ханым, қалайсыз? Амансыз ба? Жақсы. Қайдан боласыз? Мен Алматы қаласынан. Сол темекіге тәуелді, былай қоям деймін. Бәрі бірде бірдемеге ашулансам, соны барып шеге беремін. Неше жастасыз? 37. Тұрмыста? Иә. Бала шаға? Енді үшеу. Еще осы жақында күйеуімді қоймай бірге шегуді неттім ғой. Мен бәрі тығып шегемін. Жұқтырып жатсыз ба келініңізге? Жоқ, ол да шегеді ғой. Просто айттым да, мен тығып шеккеннен гөрі одан да тығып шегіп шаршадым, одан да көрсетпейік деп па? Қатырыпсыздар. Окей, қанша жыл болды шеге бергеніңізге? 20 жыл болып, 20 жылдай ғой деймін. Тығып шегіп жүрмін, өзім шекпеген сияқты боламын да. Былай тығып, өзі жақында ойландым. Өзі сол 20 жыл шегіппін ғой, мен тығып шегіп жүріп ше. Жаным. Қазір қандай темекі қазір шегіп жүрген? Не ма?
электронды эмес, электронды маған ончо ұнамады да, нені онша әсер етпейді ма? ЛМ кәдімгі обычный. Кайф аз дейсіз ғой электронды. Окей, окей, окей. Көп жағдайда қай уақытта шеге бастайсыз? Жаңа бір айтып қалдыңыз, ашуланғанда дедіңіз. Сол күйеумен қарым қатынас кезде көбінде сол кезде көп шегеді екенін түсіндім соңғы уақытта. Қарым қатынасын. Сосын қазір уже дұрысталғанның өзінде де бәрібір де шегетінімді түсіндім. Қарым қатынас бұрын жаман кезде мен бастадым. Қазір дұрысталды, бірақ бәрібір шегемін. Аха. Онда бүгінгі біздің А нүктеміз 20 жыл мен темекі шегіп жүрмін. Б нүкте соның түпкі ядросын тапқым келеді, солай ма? Иә. Молодец. Осы нәрсені мен кеше бүгін ғана ойландым да. Осы неге шегеді екен мен деп. Аха. Мен сізге шығып отырмын. И бүгін мен сіздің тор запросыңызға айтып отырмын. Сіз шығып отырсыз, иә? Молодец. Көңізді Алла Тағала белгі береді негізінде. Түйсік арқылы, ішкі сезім арқылы дайын бол, алдынан осы мәселенің шешімі келе жатыр деп ше. И міне, шешімін беріп жатыр Аллаға шүкір. Бибінұр ханым, біздің қандай бір курстарға қатыстыңыз ба? Қатыспадыңыз ба? Қатыстым. 120-дік марафон. Бұл жерде көрген сияқтымын, иә. Иә. Атыңызды таныс болып тұр еще. Қай топта оқыдыңыз? 71. 71? Где-то бір жарым жыл болған ғой деймін. Иә. Күшті. Мойындауда ерлік дейді. Иә, дұрыс айтасыз. Темекі шегетіндер қосыламыз. Темекі шегетін достарыңыз болса, пожалуйста, жібереміз. Қазір бірге темекі шегетіндердің себебін анықтаймыз, иншалла. Иә. Дайынсыз ба? Кеттік па? Иә, дайынмын. Окей, олай болса көзі жұбамыз, терең демалып дем шығарамыз. Барлық фокусты жанмен қоямыз. Иә. Енді темекі шеккен кезде мен қандай сезімде боламын? Кінәлау сезім болады. Кінәлау сезім болады, иә? Қағандай сезім болады? Өмір қиын сияқты сезімдер болады. Қиын. Қиын сұлық. Қиындық. Қиындық, иә. Аха, тағандай? Мына әлем мен үшін бір жабылып қалған сияқты сезімдер. Мен бұл состояниеден қашан шығамын деп. Жалғыздық па? Иә, жалғыздық па. Бөлектену ма? Жалғыз, өзімді жалғыз сезіну. Жалғыздық. Аха. Тағандай. Осы шөй қой дейме? Қайсы көбірек, қайсы жоғары болып тұр? Кінәлау, қиындық, жалғыздық. Бірінші шек бастағанда осын мен қоям деп едім, қоймадым деп өзіме кінәлаймын. Екінші, мына өмірдің қиын болғанынан мен шегіп жатырмын деп өзімді успокаивать етеді екен. Күшті, күшті, күшті. Қазір қайсы жоғары болып тұр? Кінәлі сезіну ма? Қиындық. Қиындық. Өмір қиын. Ол сезім қай жерде тұр менің? Қай жерінде сезіледі сол өмір қиын деген? Басында ма? Басында. Аха. Окей. Не нәрсеге ұқсайды? Сұр бұлттарға ұқсайды. Бір сұр ауа райын көрсетеді. Аха, сұр бұлттар. Аха. Окей. Жақсы. Бұрын соңында адамдарды көрген шығарсыз, иә, бассейнге секіріп жатқан, сүңгіп жатқан, иә. Дәл солай қазір біз екеуміз сүңгиміз. Осы бастағы сұр бұлтқа.
Дайынсыз ба? Дайынмын. Окей. Тереңдеме алып дем шығарамыз. Барлық фокусты ішкі жан әлемге қоямыз. И үш, екі, бір, кеттік, сүңгейміз сұр бұлттың ішіне. Басындағы сұр бұлттардың ішіне сүңгейміз. Де кіреміз. Терең-терең-терең ішіне кіреміз. Дәл осындай сезім, өмір қиын деген сезім менің өмірімде бірінші рет қашан болды? Бибінұрдың өмірінде қашан бірінші рет сезілді осы сезім? 8-9 жасында класта. Аха. 8-9-шы класта. Не болды 8-9-шы класта? Ол кезде мен нешедемін? 12-13 бекен. Да? Аха, сіз 5 жаста бардыңыз ба, 6 жаста бардыңыз ба? Есімде жоқ. Окей, не болды 8-9 класта? Қандай бір ситуация еске түсті ма? Әке шешемнің дұрыс емес қарым қатынастары біздің өміріміз ары қарай да қиын болады деген сияқты сезімдер келіп жатыр. Әке шешемнің арасындағы қарым қатынас не болды, дау ма? Иә, ұрыс керістер. Бағдәулет, ашпай тұра тұршы, мен бір нәрсе жұмыс жасап жатырмын. Телефонмен нете тұршы. Так, қайта сұрақ қой жүріс ба? Яғни әке шешемнің арасындағы дау жанжалды мен көрдім. Сол уақытта, сол кезде менде осындай сезім болды. Окей. Ол кезде менің жасым где-то, наверное, 14-15 болды. Одан да жас. Неше? 12-13? 12-13 жас. Әлде 8-9 жастасыз ба? Жоқ, 11-12 жас кездер ғой деймін. 11-12 жас. Аха. Сол 11-12 жастағы Бибінұр не сезініп жатыр осы нәрсені көрген кезде? Жиі әке шешесінің арасындағы дау жанжалды көрді, сол кезде не сезінді? Мамамның қиналғанын көріп, менде де сондай бір былай ішіме жиналған бір өксік сияқты, сол мамамның қиналғанын көру маған қиын болады. Аха. Сезім менде де қиыншылық сезім, да? Ауырлық сезім. Иә. Мама қасы. Бағдәулет, 5-10 минут күте тұр. 5-10 минут алып тұршы, телевизор қосшы. Жалғастырасыз ба? Мүмкін ана балаларды тыныштандырасыз. 1 минут. Иә. Негізінде байқасаңыздар, мен кейде шәкірттерімде байқаймын, өзінің ішкі жан әлемімен жұмыс жасай бастаған кезде адамның бір бөлшегі кейде кедергі болады. Өшіре салайыз, пока дайындалыңыз қосылып. И адамның бір бөлшектері оған кедергі бола бастайды. Не үшін? Өйткені кейбір естеліктер маған ауыр болғандықтан мен оны еске түсіргім келмейді. Мен оны осындай темекімен, немесе арақпен, иә, немесе құмар ойындарымен басып отырамын да. И қазір біз енді жаймен ядроға баратырмыз ғой. Енді бұл адамның ішкі басқа бөлшектері қасарысуы мүмкін. И сәйкесінше бала шулап кетуі сол себептен де болуы мүмкін.
болжам бар. Өйткені бала көбірек мамасымен қарым-қатынаста, тікелей қарым-қатынаста болады да, и мамасының бойындағы өзгерісті ол да сезіне бастайды екен. Көрдіңіз ба? Та, Псай-КРГ мен дайымын дейді. Ол кім Псай-КРГ? Бибінұрхан, дайынсыз ба? Біз қазір бірінші себепті анықтадық. Бірінші себепті анықтадық. Бірінші себеп бұл 11-12 жаста болған. Так, дайымын дейді. Окей, кеттік. Қазір біз ядроға бар жатырмыз. Окей, все, болды ма? Мына нәрсені тура айтып жатырсыз. Жаңағы бала шулап маған кедергі келтіріп жатыр ғой. Иә, сондай болады. Қазірде маған сонда кешегі эфиріңіз болды ғой. Соны да көрсем ұйықтап қалып жатырмын. Қайтадан көрейін десем, еще тағы бір кедергілер келіп, сонымен 4-5 рет көре алмай жатырмын. Иә, сондай болады. Сондықтан өзімізді дайындап алуымыз қажет. И сол кезде, то есть қабылдауға и өзгеруге дайын болуымыз қажет. Қабылдауға, өзгеруге дайынсыз ба? Кешеден бері соны ойландым. Иә. Негізі соған жайлап келе жатырмын. Қазір қабылдауға, өзгеруге дайынсыз ба? Темекі шекпей жүруге дайынмын. Жоқ, бүгінгі процесті. Бүгінгі процесті. Бүгінгі процеске дайынмын, иә. Все, окей, кеттік онда. Қайтадан көз жұмамыз, терең демалып дем шығарамыз. И жаңа жағдайға барамыз. 11-12 жастамын. И мен сол кезде өзімді қиыншылық, ауырлық сезініп жатырмын. Енді маған қандай сол кезде ойлар келіп жатыр? Не ойлады? Қандай сол кездегі Бибінұр не ойлады? Қандай негативті ойлар болды? Әйел осы күйге тигенде үлкен болған кезде менде де осылай жылаймын ба, әйелдердің бәрі осылай таяқ жеп жүру керек па деген сияқты. Әйелдердің барлық әйел сол таяқ жейді ма? Иә, әйелдердің бәрі таяқ жейді ма, осылай өмірлері қиын болады екен деп ойлайды екен. Әйелдердің сол нәрсе менде бол. И әйелдердің өмірі осындай қиын. Иә. Yeah. Окей. Okay. Осы екі ой, тағы да ойлар бар ма, жоқ па? Түйіндері, шешімдері. Мен өзімнің қатты ренжіп, сондай нәрсем, состоянием тұршы, ренжіген, жылаған сияқты бір өкпелі состоянием тұр да. Сол 12 жастағы ма, 11-12 жас? Иә, сол кезден бастап, сол кездегі прям өзімді көріп тұрмын, андай өкпелі, ренжулі. Окей, түсіндім. Сол өкпе ренші қай жерінде сезіледі? 11-12 жастағы Бибінұрдың қай жерінде тұр? Өкпесінде ма, ішінде ма? Өкпемде тұр, мына немде. Өкпемде тұр. Не нәрсеге ұқсайды? Түрі, түсі? Қатты ауыр затқа ұқсайды. Қатты және ауыр зат. Неше килограмм? Ауыр болып тұр өте. 100 килограмм ба? 1000 килограмм ба? 50-60 килограмм бекен білмеймін. Окей. 3-2 бар, 50-60 килограмм ауыр қатты заттың ішіне бірге сүңгейміз, кеттік. Кіреміз ішіне. Ары қарай тексеріп көрейік. 11-12 жасқа дейін Бибінұрда осындай сезім болды ма? Өкпе реніш осындай. Қатты ауыр зат секілді. Реакция бар ма? Бір тағы бір жағдай есіме түсті.
қандай жағдай? Мектепке мектепке бармаған кезім. Жастамын. 3-4 жас кезім мамамды әкем тағы да ренжітіп тұр. Ұрсып жатыр екен. Иә. Сол кезде әкемді мен бірінші рет сол кезде осылай да ұрсама не деп бір өз қатты өкпел сезініп тұрмын. Маған да ұрсып, мамама әпкеме ұрсып тұр. Жүгір деп. Аха. Қайда жүгір дейді? Мама жүгір дейді, мамам жүгіргісі келмей тұр. Достарының көзінше әкем жүгіргісі келіп тұр. И бізді де тұрғызып қойған. И бізде оның айтқанын тыңдау керек болып тұрмыз. Әкем ашулы. И сол кезде мен қатты ренжігем. Мен әкем осылай ұрсама не, әкемнің ұрсын сол кезде бірінші көрген болып тұрмын. Қатты мен ренжідім. Менде сол кезде қатты ренжі сезім болып тұр, солай ма? 3-4 жастағы Бибінұрда. Аха. Молодец. Сонымен сол кезде не ойлады? Қандай түйін жасады Бибінұр? 3-4 жастағы Бибінұр. Әкеме деген бір реніш пайда болған. И мен содан кейін әкеме мүлде көп сөйлесіп жақындаспаған. Бай, әке деп жақындап көрмеппін. Сол кезде не ойладым мен әкем жайлы? Әкем жайлы не ойладым? Әке деген қатал болады екен деп. Әке деген қатал. Иә. Тағы не ойладым? Ашулы қатал болады екен деп ойладым. Бұл басқа ашулы қатал болады екен деп. Сол нәрсе менде қалыпты. Аха. Әке деген қатал және ашулы болады, иә? Мм. Окей, сол кезде қатты реніш сезімі 3-4 жастағы Бибінұрдың қай жерінде сезіледі? Тамағымда қойдым. Жылап тұрмын. Аха. Молодец. Не нәрсеге ұқсайды? Не нәрсеге ұқсайды? Бір түрлі түсінбейтін зат, серый бір. Сұр бір нәрсеге ұқсайды, иә? Иә. Тікенегі бар, бір бірдемелерге ұқсайды. Тікен. Тікендері бар. Окей. 3-2-1 кеттік. Сол сұр бір нәрсенің ішіне сүңгиміз, тамақта тұрған. Ішіне кіреміз, сүңгиміз. Дәл осындай қатты ренжу сезімі 3-4 жасқа дейінде болды ма? Сезіледі ма? Реакция бар ма? Реакция бар ма, жоқ па? Бар екен. Апам мені, мамам оқытпайды, апам оқытатын. Мамам қол тимейді. Сол кезде мамама қатты ренжиді екен, мені оқытпайсың. Апам оқытамайды, ол білмейді деп жылайды екен. Ол 3-4 жасқа дейін ба? Кейін ба? Ой, кейін екен. Бірінші класс болады екен. Дейін ше? Дейін жоқ. 3-4 жасқа дейін жоқ. Аха. Ал анау бірінші класс, иә? Бірінші класс. 6 жастасыз ба сонда? Иә. Мхм. 6 жастағы Бибінұр. Кімге ренжиді? Мамама. Мамасына ренжиді. Не үшін? Мені дұрыс оқытпадың деп. Ана әпкем
әпкемді оқытасың, мені оқытпайсың, мен сол үшін оқи алмаймын деп ренжі. Сол кезде қандай ойлар болды менде? Мамам жайлы, өзім жайлы, басқалар жайлы. Сабақты оқи алмай қалам, сабақты дұрыс оқымай бітіремін деп ойлайды. Осы кезде оқуым керек деп ойлайды екен. Әпкем сияқты беспен оқуым керек деп ойлайды екен. Аха. Әпкем беспен оқып жатырды, оған мамам көмектеседі. Менде апам оқытады, апам дұрыс білмейді, оқу білмейді, сол үшін мен оқи алмаймын деп сезініп тұр. Яғни бірінші менің ойым сабақты дұрыс оқымай қаламын. Тағы дұрыс оқи алмаймын. Екінші бізде апам түк білмейді дедіңіз бе? Иә. Түк білмейді. Иә, оқымаған деп ойлайтынмын. Апам оқымаған, түк білмейді. Иә. Өйткені оны әріп танымайды деп ойлайтынмын. Окей, тағы қандай ой болды? Негативті жаман. Маған ешкім көңіл бөлмейді. Маған ешкім көңіл бөлмейді. Вот, вот. Мені ешкім жақсы көрмейді. Менің түрім жаман деген ойлар болды. Менің түрім жаман. Мамама көп ренжитін, менің түрім жаман қып тудың деп. Маған ешкім көңіл бөлмейді, менің түрім жаман, мені жақсы көрмейді дедіңіз деп ше. Мен ешкім жақсы көрмейді. Мені ешкім жақсы көрмейді. Қазір сөздерді айтсам бар ғой, құлақ мына жақтарым бар ғой, прям былай вообще басқа бір сезімдер болып тұр да. Енді ол объекция болады ғой, өйткені сол кездегі менде болған сезімдер әлі тұрда ол ішінде, оны толығымен өңдемесек ол шықпайды. Окей. Алты жастағы Бибінұр мамасына ренжіді. Реніш сезімі қай жерінде? Тамағымда тұр дедім жаңа, сері боп. Дұрыс тамақта. Сері тікенегі бар нәрсе ма? И мына өкпе жағымда да бар ондай. И өкпемде де бар. Иә, жалпы баста өкпеде и тамақта болып тұр ғой. Иә. Окей. Құттықтаймын. Біз ядроға жеттік. Біздің ядромыз 3-4 жастағы болған оқиға болып шықты. 3-4 жаста болған оқиға. Үйдегі ұрыс. Әкеңіз өзі ішпеген бе еді? Или соңғы 11-12 жаста кезінде ішетін, одан алдыңғылар есімде жоқ. Окей. Жаңа әкем қатал, әке деген қатал, ашулы болады деген ойлар болды ғой сізде? Иә. Сол кезде. Окей. Біздің ядромыз осы жерде жатыр. Сол кездегі қатты реніш, тамақтағы қатты реніш. Тікендері бар, сұр бір нәрсе дедіңіз ғой. И байқасаңыз, осы сезім сізде осыған ұқсайтындай сезім пайда болатқан кезде, наверное, сіз темекі арқылы соны уақытша болса да
тоқтатып отырған сияқтысыз. Солай ма? Ең алғашқы темекіні қалай бастадыңыз? Неден бастадыңыз? Студент болып қыздармен тұратын кезде өзіме ұнамайтын, бірақ солармен солай көріп жүріп сөйтіп мен даже өзім сөйтіп шегіп кетемін, 20 жыл шегемін деп те ойламаппын. Қазір сол кезде былай жай шеге алмасам да шегіп жүретінмін. Сол 5 қыз болып солармен ілесіп жүре беретінмін. И мен қалған уақытымда қойып кетемін, мен бұны өзім ұнатпаймын деп ойлайтынмын. Иә, бірақ қоя алмай жүрміз. 37 жылда, 20 жылдан бері. Қазір прям бастарымды ду-ду етіп бір жаман бір состояние болып тұр, как будто былай көтеріліп шығам. Иә. Өйткені біз ядроға бардық қой. Ядроға барған кезде сол кездегі сезімдер судың бетіне шығады да, и сол сезімді қазір біз босатуымыз қажет. Дайынсыз ба? Дайынмын. Окей. Онда сол кезде 3-4 жастағы Бибінұр сол кездегі реніш сезімін кімге айтқысы келді, бірақ айта алмады? Маған ана күйеуім звондап қоймай жатыр да, мен тағы бөлгісі келіп отыр. Ну вот, өйткені мына жақта әке тұр ғой. Әке, ол кісіге айтып қойсаңыз болады. Қазір мен айта аламын ба? Иә, звонда қайда не сообщение жіберіп қойсаңыз болады. Яғни бұдан не түсінуге болады? Ең бірінші қыз баланың ер адамда ішіндегі жас көретін ол әке. Әке образы ол болашақ күйеудің образын құрады негізінде. Ядро әкеге деген қатты реніш болып тұр. Әкеге деген қатты реніш. И сәйкесінше әкенің орнына менің күйеуім келді, күйеуіммен қарым қатынас дұрыс болмаған кезде мен оны қатты ренжимін, и қатты ренжиген кезде мен оны темекімен басамын. Бұл күйеуім емес. Мен бір нәрсе айта салайын. Бірінші күйеуім осындай, мен осындай әке, осы әкем сияқты күйеуге шықпаймын деп едім, тура сол сияқты күйеуге тидім, ішетін. Мен сосын барып ойландым да, мен осылай жасамаймын деп едім, неге бұлай болды мен өмірімде деп ойландым. Сосын үш жыл тұрып мен онымен әрең дегенде өзімді алып қашып шығып кеттім. Бұл кезде түсіндім мен өзіме сондай адам тартқанымды, жасамаймын деген нәрсені жасағанымды. Сосын 2 жылдан кейін мен осы бір жігітпен кездестім, барлығы қарсы болды, сол қарсылыққа қарамай жүріп екеуміз үйлендік. Содан кейін қазіргі қарым қатынаста бізде қайдадан сондай басталды. Мен сосын ойландым да, мен бұл нәрсені қайдан тартып жатырмын, неге бұлай, бұл керемет жігіт еді, мен ойлағандай жігіт еді, бұл неге осындай қайтадан сондай жігіт тартып жатырмын мен деп. Иә, өйткені менде программа тұр ғой, 3-4 жасында ол өзінің орнатқан. Әке деген қатал, әке деген ашулы болады дегендей. Ол әкенің, әке мен үшін қандай адам, бүкіл еркек сондай болады негізінде. Пока бұны өзгертпейінше, еркектердің менің ішімдегі образы да тоже өзгермейді. Солай екеніне 100% көзім жетті. Өйткені мен керемет жігітті жаңағыдай ішетін болды 2 жылда. Екеуміз уже отношение өте жаман болып құрай бастады. Соңғы уақытта ойландым, мен неге осындай адамды тартып жатырмын, бұл керемет жігіт еді. Неге бұл? Себебін түсіндіңіз ба? Өзімнің программам істеп тұр екенін түсіндім. Иә, көрдіңіз ба, мына түйсіктегі программа қалай жұмыс жасайды. Ол әдемі күшті жігіт болуы мүмкін, бірақ ода да өзінің бір ішкі таракандары болады негізі. Бірақ миллионның ішінен именно соны таңдап аламын да, болашақта ішетін, шегетін, ұратын, анау мынау деген дейді. Өйткені менің өзімде сондай наным сенім жұмыс жасап тұр да.
тағы бала шағам кедергі жасап жатыр. Ну вот. Осыны өзгерді. Осыны өзгерді. Ол үшін неге кедергі? Өйткені мен өзім 3-4 жасында, 3-4 жасында әкеме ренжідім ғой. Мүмкін анама да басқаша бір негативті қарым-қатынас болған шығар. И бала ол менің айнам болатыр да. Қазір ол маған солай қарым-қатынас көрсетіп жатыр. Түсіндір алдым ба? Иә. Енді мен қазір 3-4 жастағы Бибінұрды өзгертсем, балалар да сразу өзгереді. Неше жастағы бала қазір айғайлап отырған? 2 жан. Ну вот, как раз сол уақытта келе жатыр ғой, 3-4 жаста. Кеттік, 3-4 жастағы Бибінұр кімге не айтқысы келді, қандай сезім? Мен жақсы көрсе екен, менің ойымдағындай бәрін жасаса екен деп ойлайтын. Кімге айтқыңыз келді сол ойды? Мамама. Мамаңызға, иә? Мамаңыз қазір қай жерде? 3-4 жастағы Бибінұрды. Көріп тұр ғой, бұл не жасап жүр. Жұмыс жасап жүр? Жұмыс жасайды, бізге уақыты жоқ. Қасына барайық, қай жерде, қай бөлмеде? Иә. Қай бөлмеде? Кухня ма, веранда ма? Шайтын жерде. Шайтын бөлмеде не істеп отыр? Дастархан басында отыр. Отыр, не істеп? Шай құйып отыр. Қасына барайық, қолынан ұстайық. Ұстадым. Сіз қазір 3-4 жастағы Бибінұрдың халіндесіз, бірақ 37 жастағы Бибінұрдың көзқарасымен қарап тұрсыз. Енді мен артынан қайталасаңыз. Мама дейсіз ба? Иә. Yeah. Мама. Мама. Мен сізге ойымды, сезімді. Yeah. Ойымды, сезімді. Айтқым келеді, рұқсат па? Айтқым келеді, рұқсат па? Не деп айтыр мамаңыз? Рұқсат деп айта ғой дейді. Айтайық жаңа сезімді. Айтқыңыз келген ойыңызды, сезімді айтайық енді. Мама мені мені құшақтап, маған көңіл бөліп, сізге еркелегім келеді. Тағы. Абрекция болады, ол нормально. Жылау мүмкінмін, жылауға болады. Жібереміз. Жамайымыз жіберем. Тағы не қалаймын? Тағы не қалаймын? Мен құшақтап, мені ғана жақсы көргеніңізді қалаймын. Аха, тағы. Тағы не қалаймын? Айтайық, жетсейік. Маған тек сіздің мейіріміңіз ғана керек. Аха, дұрыс, тағы. Маған көңіл бөлгеніңіз ғана керек. Тағы. Маған көңіліңіз, көзқарасыңыз жетіспейді. Мен қалай бармын, солай қабылдауыңды, иә? Иә, мен қалай бармын, солай қабылдауыңызды сұраймын. Аха, өте жақсы. Мен сізді жақсы көремін. Мен сізді жақсы көремін. Қалай бар, солай қабылдаймын. Қалай бар, солай қабылдаймын. Өте жақсы. Окей, тағы, бар ма тағы? Мамамның уақыты жоқ сияқты.
Жоқ, мен басты өзім ойымды айтуым қажет. Сезімдерімді ойымды айтуым қажет. Айттым. Айттық, я? Yeah. Все, айтты. Молодец. Қандай сезімде енді? 3-4 жастағы Бибінұр қандай сезімде? Айтып болғаннан кейін. Мама, асылып тұрмын. Не сезім? Мама, әлде мені. Әлде былай жартылай ғана қабылдап тұрды. Мамасына не сезді жатыр? Бір қолмен құшақтайды, бір қолмен құшақтамай тұр. Иә, сіз не сезім жатырсыз? Бибінұр не сезім жатыр? Мен сол толық құшақтап, бауырына басса екен деп. Онда айтайық. Мама, мені толық құшақтауыңызды сұраймын. Мама, мені толық құшақтап, мені жақсы көргеніңізді қалаймын. Құшақтап көтер отыр. Құшақтап көтерді? Мен енді қандай сезімдемін? Бақытты сезім. Молодец. Қабылдаймыз ба? Мамамыздан мейірімін, махаббатын. Қабылдаймын. Терең дем алып, дем шығарып қабылдаймыз. Бибінұр не түсінді енді осыдан? Мамасы оны жақсы көретінін түсінді ма? Иә. Yeah. Мамасы мен рухани байланыс нығайды ма? Қазір құшақтап отыр. Ұлда мен жақсы көретінін көрсетіп жатыр. Иә. Yeah. Жақсы көреді. Мамасы жақсы көреді. Мамасының көңіл бөлетініне көз жетті ма? Иә. Yeah. Мамасының қызын қалай бар солай қабылдайтынына көз жетті ма? Иә. Yeah. Өте жақсы. Қандай сезімде 3-4 жастағы Бибінұр? Еркелеп алдында жатым. А, бәрекелді. Тамаша. Күшті. Енді Бибінұр мамасының осындай мейір махаббатын мамасынан басқа жақтан іздейді ма, іздемейді ма? Іздемеймін. Толыққанды тойды ма, жетеді ма? Жетеді. Молодец. Тереңдем алып дем шығарамыз. Осы сәтке ораламыз. Жаңағы басындағы не бар еді ғой сізде? Темекіге байланысты сезімдер, темекі шеккен кезде болатын сезім. Мхм. Өмір қиын деген сезім бар ма, жоқ па? Бар. Бар. Әке шешемнің ұрысының өмір сері болып, өзім далада сондай бір қиын, өмірім қалай болады, мен де бақытты болам ба, болмайын ба деген сұрақтар, сондай бір сезімдер тұрады. Иә. Yeah. Вот. Ал не істе? Жаңағы жалғыздық сезім. Кінәлі сезім. Жоқ олар. Олар жоқ. Тек қана қиын өмір деген қалды, иә? Иә. Вот. Окей. Все, көз ашсаңыз болады. Жылайын деп ойлаған жоқсыз ғой, иә? Жоқ, мен де оны. Қайта жақсы болды. Кішкене болса да біз босаттық. Анау балалықта 3-4 жастан бері тұншығып кеткен сезімді босаттық. Плюс мамамыздың несін алдық. Одобрениесін алдық. Енді өзім әйел ретінде дұрыс сезіне бастаймын. Бірақ бізде әлі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
негативті программаларды анықтадық, оларды біз жапқан жоқпыз, өйткені оған уақыт көп кетеді да. Вот. Енді оларды, енді біздің мақсатымыз ядроны табу болды ғой. Ал ядро сол 3-4 жастағы оқиға болып шықты. Әке қатал, ол ашулы болды. То есть әкемен қарым-қатынас дұрыс болмай тұр 3-4 жастағы Бибінұрдың, көрдіңіз ба? Мамамен дұрыстадық, бірақ әкемен әлі дұрысталған жоқ. Неге? Өйткені әке бұл сыртқы әлеммен қарым-қатынасты көрсетеді ғой. Менің ішімдегі әкемен қарым-қатынас дұрыс болмайынша, мен мына сыртқы әлеммен қарым-қатынасым дұрыс болмайды. Көрдіңіз ба? Мә, қазір менде дежавю болып жатыр ше. Мына нәрсе мен уже болып кеткен секілді. Күшті, иә? Енді бұл нәрсені қазір біз түсіндік. Диагностика жасалды сізге бас аяғыңызға дейін. Бірінші ядро сол 3-4 жастағы мәселе. Екінші, одан кейінгі тағы бір болған негативті оқиға сізде 6 жастағы оқиға. Мамаға ренжу. Одан жоғары 11-12 жастағы оқиға. Реніш өкпе. Осы 3 оқиға менің қазіргі мынау ер адамдармен қарым-қатынастың дұрыс болмауы, сосын мынау темекіге тәуелді болуымның себептері. Бұл қайта жақсы біз анықтадық. Енді бұларды әрқайсысын бөлек-бөлек өңдеп шығу қажет. Сонда мен толығымен мынау жан әлемім, жан әлемім өзгереді, тазарады. И содан кейін мен автомат түрде темекіге тәуелділікті тастаймын. И автомат түрде менде ер адамдармен қарым-қатынас дұрыс сала бастайды, иншалла. Енді ары қарай не істеу қажет? Или жақсы психосоматологпен жұмыс жасау қажет. Мен сізге мынаны беремін, диагностиканы. Жақсы ПСП-лармен жұмыс жасау, біздің шәкірттермен жұмыс жасау. Или өзіңіз осыны меңгеріп алып, ертең ПСП-7-ге тіркеліп, өзіңіз осыны меңгеріп алып, и басқа да мәселелеріңізді осылай өзіңіз шешуіңізге болады. Екі вариант бар. Оны біліп отырмын, Құдайға запрос жіберіп қойдым. Кеше айттыңыз ғой, прямойда Құдайға айт деп. Бір нәрсені айтып едім, маған бір ақша керек болды. Соны кеше Құдайға айттым, ол деген кішкентай ғана болатын да. Соны бүгін сол сатылды, маған ақша түсті. Ну вот. Енді мен сол сіздің курсыңыздың жаңа ПСП-7-ге қатысқым келіп жүрді. Осы нәрсе маған қатты қызық. Шын мәнінде мұқтаж болып тұрмын. Енді Құдайға запрос жібердік. Құдай бұйыртса. Иншалла. Иә, Құдай қаласа, ертең как раз 00:24 басталады, егер вообще ақша болмаса. Сонымен пока тіркеліп, кейін меңгеріп алғаннан кейін, ары қарай адамдармен жұмыс жасау арқылы, иә, өзі 3 айда меңгереміз ғой, ары қарай уже 5000 теңгеден болса да, адамдарға көмектесіп, бір жылдың ішінде жауып тастауға да болады да, мысалы. Иншалла. Сол мүмкіндік, 24 ай деген мүмкіндік жоқ. Қазір енді жұмысқа шығамын. Жақсы, көресіздер ғой енді. Иә. Алланың құдіретінде шегі жоқ негізінде. Yeah. Бірақ осының өзінде байқасаңыз жеңілдік болды уже, кішкене болса да. Иә. Yeah. Сізді күнде көріп отырамын. Әрбір нәрсеңізді бір күн бойы ойланып жүремін. Бұл неге болып жатыр деген күнделікті ой келіп отырады. Иә. Yeah. Сізді көрген сайын әрбір нәрседен бір сабақ алуға, не болып жатыр деп сұрақ қою арқылы өзімді өзім тануға тырысам. Молодец. Молодец. Бүйтіп жатыр ғой. Рахмет сізге. Осы жақын арада тоже бір шәкіртіңізден не алдым ғой. Қайырымдылық терапия. Молодец. Сол жерде мен өзімді өте жеңіл сезіндім. Сол кезде де прям мына жерде қалып тұрған нәрсе болған. Соны да сұрақ арқылы жетіп
сол баяғыда қора өртеп жібергенімнің нәрсесі есіме түсті. Ну, жібермей тұр ғой. Хотя ол естен шығып кеткен. Иә, мен вообще ұмытып кеттім. Сондықтан рахмет сізге көп-көп. Сіздің бар болғаныңызға рахмет. Амин. Сіздің осындай әрбір нәрсені адамды, әрбір адамды құнды қып көретініңіз үшін рахмет. Амин, амин. Сол нәрсені түсіндіргеніңіз үшін рахмет. Амин, амин. Сіз енді түсіндіңіз ғой, 3-4 жастағы мен мамамнан не күттім, сол нәрсені қызыңызға берсеңіз, күніне 1-2 минут арнап. Болды, қызыңыз 1 аптаның ішінде басылады. Қандай басылады, иншалла. Сол қызымның көзінен глаукома болып деп айттым ғой, қай кезде сізге де, сол кезде сол неден болып жатыр, мен нені көрмей жатырмын, мына көз арқылы не көрсетіп жатыр маған деп сұрақтар қойып жүрмін. Сіздің бұрынғы неңізді сақтап алған аурудың терапиясын. А, ол сіздікі емес қой, ол қызыңыздікі қой, ол басқа мәселе уже. Бәсе сол маған оны басқаша шешеді. Оны өзің арқылы өзге көмектесу деген техника бар, сонымен шешеді. Ол үшін ПСФ-ға тіркелу. ПСФ-ға бетеміз. Иншалла. Тағы бір себеп тіркелудің. Иә. Жақсы, сау болыңыз. Рахмет. Аха. Ем болсын, иншалла, ем болсын. Бізден бірге Гүлнұр ханым жасады. Гүлнұр ханым, Гүлзат ханым жасады, иә. Тамағымдағы зобым жоқ болып кеткендей болып тұр. Өксік бәрі шықты, қатты жыладым дейді. Жаным-ау. Сізбен қалай сезімді бөлсем болады? Дәл осылай бөлсеңіз болады. Еле тікелей эфирге шығарайын ба сізді бөлісу үшін. Рахаттан жеңілдеп қалдым, сезімді қалай сезсем болады, күшті болып қалдым. Сізге Алла разы болсын. Ой, рахмет, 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 берекелі болсын иншалла. Мен де жасадым параллельно, ой, рахат сезім сізбен сөйлесіп отқанда елестетті. Елестетіп жасадым, тамағым ашылып арқанмен буындырып тұрғандай сөйлейтін десем, сөйлей алмай, ішімдегіні айта алмай жүрген дедім. Дұрыс, дұрыс. Зоптың себебі сол негізі. Зоптың себебі сол. Іштегі қалауларды, сезімдерді жеткізбеу, айтпау, ол тамақта жиналады да, сөйтіп зопқа айналуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде психосоматика көмектеседі, иншалла. Бізде қонағымыз бар еді, қонағымыз бар еді. Барсыз ба? Так, Меруерт ханым, есімнен шығып тұр, мен қарай алмай жатырмын. Шәкіртіңіздің несі, фамилиясы ұмытып отырмын. Жанат ханым ғой, иә? Жанат ханым. Барсыз ба? Так, Рахметова Жаннат. Рахметова Жаннат. Қызылорда қаласынан 5-ші ондық. Әу деп қойсаңыз, бар болсаңыз. Әу деп қойсаңыз. Сарғашта шәкірттеріңіз бар ма? Иә, сарғашта шәкірттеріміз бар, уже бірнеше шәкіртіміз бар, Аллаға шүкір. Сол не жекеме жазсаңыздар, мен шәкірттердің тізімін жіберем. Саламатсыз ба? Шәкірттердің тізімін жіберемін. Немесе Кәмшат ханымға жазсаңыздар, Кәмшат ханым да жібереді. Міне, бар екен. Кеттік. Жанат ханым, мен сізді қосылайын. Жанат ханымнан кейін уақыт болса, тағы бір адаммен жұмыс жасап көреміз. Сондықтан қазір сұхбаттан кейін мүмкін сіз түсіп қаларсыз. Қысқаша бір сұхбат жасайық Жанат ханыммен. Жанат ханымда жалпы осы курсқа қатысып қандай өзгерістер болды, не шешілді, соны сұрап көрейік. Ташкентте шәкірттер бар ма? Ташкентте білмейді екен, бірақ Өзбекстаннан өте көп шәкірттер бар уже. Атырауда шәкіртіңіз бар ма дейді? Бар, бар, бар. Амангүл ханым бар бізде. Атыраудан. Атыраудан бірнеше шәкірттер бар. Атырау, Ақтау, Жаңаөзен, Батыстан әйтеуір. Сосын Құлсардан бар. Сарыағашта ПСП клубы бар. Мини ПСП клубы бар. Жанат ханым, нап шықпай атсыз? Мен сізге жібердім ғой. Тағы жіберіп көрейін. Обучение қанша дейді? Обучениені білу үшін тарифтер бар бізде, жеңілдіктер бар.
Сондықтан дәл қазір нөмірге жазамыз: 877-623-418, 877-623-418. Неге чатқа жазайық? 707-623-418, 707-623-418. Таразда бар ма? Бар, таразда бар. Так, ПСП курсында денсаулық, қарым-қатынас, қаржы мәселелерін өңдеп, рухани байлықпен $1000 бастап табыс табу мүмкіншілігі бар. Мына қапшатқаным жері батар. Нені басамын дейді. Қабылдау қажет болды. Мен сізге не жіберем? Соны қабылдау қажет. Чимкентте бар, Чимкентте де бар. Мына 623-418. Осы WhatsApp-қа қазір жазсаңыздар, сіздерге қапшатқаным дәл қазір номер жібереді, сол номерге брон қою қажет. VIP 50 мың, Pro 30 мың. Ал ертең бізде 0024 басталады, сол 0024-ке қалған суманы алсаңыздар болады. 3 айда меңгерген кейін мына курсты уже ақша таба бастайсыздар. Ақша тапқаннан кейін ары қарай өздеріңіз ол рассрочканы уақытына жетпей төлеп тастауға да болады иншалла. Чатыңыз қай жерде дейді? Чат мына тұрғасында. Жанат ханым мен что-то аша алмай жатырмыз. Мүмкін техникалық ақаулар болып жатыр ма? Окей. Оған дейін тағы бір адаммен жұмыс жасап көрейік. Та кімде қандай тәуелділік бар? Жанат ханым, шығып қайтадан кіріп көресіз ба? Сол кезде отправить запрос деген бар, соны басу қажет. Мына Айжан ханым айтады, айына ең азы 1 миллион 200 теңге таптым дейді. Жаным, молодец, қалай тауып жүрсіз? Айжан ханым, сіз ПСП 5-ті бітірдіңіз, я? Қадеспесем, или 4-ті бітірдіңіз ба? Ұмытып қалдым мен сізді. Астана келесіз ба дейді, әзірге белгісіз. Бірақ сезім келіп жатыр жаймен-жаймен қалаларды аралау. Өзі карантиннен кейін мен қала араламай қойдым. Карантинге дейін біз әрдайым қала аралайтынбыз. ПСП 5 әрдәрі келді. Бізде сезіп тұрмын ғой. 50 мың теңге қымбат емес екен. Я, ол бронь ғой, бронь. Бронь 50 мың теңге. Қалған суманы кейін бөліп төлемен алсаңыздар болады. Маған разылық жасаңызшы өтініш дейді. Ол үшін инстаграмға келу қажет. Солнышко. Инстаграмға келеміз. ПСП 5 дегене. ПСП 5 деген сөз психосоматолог практик 5-ші лек. 5-ші лекті бітірген. Қазір бізде 7-ші лек басылайын деп жатыр. Қашан басталады ПСП? 17-ші қазанда басталады. 17-ші қазанда басталады. Бір айдан кейін басталады. Бірақ кім қазір тіркеледі, олар уже рухани дәрісе қатыса береді. Бізде әр бейсенбі рухани дәріс болса, сол рухани дәріске онлайн қатыса береді. Қазірден бастап. Және кім қазір тіркеледі, олар ең төменгі бағамен тіркеледі. Төлем кімге дейді? Кәпшат ханымға жазсаңыз қазір, міне 707-623-418 сізге жібереді, төлемін жібереді қанша екен. Қанша қайда төлеу қажет екен. Оқу бағасында жібереміз. Цемент болып жарлайын деп отыр едім. Молодец, сосын не болды? Осы жерге сенемін дейді. Ой, рахмет жаным, рахмет. ПСП біреуін бітірсе жетеді ма? Иә, жетеді ғой, ПСП біреу ақ қана ғой. Сол бағасы қанша екен? Бұрынға 50 мың теңге болғанда Кәпшат ханымға жіберсеңіздер, қазір WhatsApp-қа жазсаңыздар толық ақпарат жібереді. Сіздің сабағыңызды оқыдым, бірақ аяқтамадым дейді. Не, давай аяқтамадыңыз?
Соның өзінде өзгеріс көп дейді. Алам қалауымен айлығым 2 миллион. Мәссаған, құтты болсын. Жұмаймыз ба? Қай сабаққа қатысыңыз? Қай сабаққа қатысыңыз? ПСП 6 шәкірті мені қолады. Жазира ханым кеттік онда. Давайте, сізбен сұхбат жасайық онда. Жазира ханым, Бүлешова, иә? Қосып көрейін сізді. Бисмилла. Қазір Америкадан дейді. Ойбай, не деген өзгерістер. Мынау жаным ау. Аллаға шүкір осы өзгерістерді көруге және себепші еткенге. Ақша аударсақ онлайн жеке қабылдауыңыз бар ма? Иә, менде жеке қабылдау бар. Бар. О? Саламатсыз ба? Қалайсыз, Жазира ханым? Жақсы. Қалайсыз өзіңіз? Супер плюс. Камераны өзіңізге қаратасыз ба? Камераны өзіңізге қаратасыз ба? Өзіме, қазір. Ортада не бар? Дөңгелек бар, соны басса, өзіңізге қарайды камера. Аха, все. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалайсыздар? Тамаша, тамаша. Оқырмандарым. Алмас Мырзаның оқырмандары. Берекелі, күшті, керемет эфир болып жатыр. Жаңа бастан бастап көріп жатсыз ба? Иә, бастан бастап көріп жатырмын. Тәуелдіңіз. Біліп отырсыз ғой, түсініп отырсыз ғой. Не болып жатқан? Қалай болып жатқан? Ал ПСП курсына дейін қарағанда ше? ПСП курсына дейін қарағанда параллельно жасап көретін, бірақ нәтиже болмайтын. Мен былай да тұрсатын болмайтын. Иә. Үйренетін, бірақ болып емес. Иә. Өйткені әр адам индивидуалды да, әр адам ол жеке тұлға ғой. Әр адамның дара жолы бар да. Кейбір адамдардікі мәселе ұқсас болғанмен себептері әртүрлі болып шығады да. Содан кейін ол әсер етпеуі мүмкін да. Жақсы, Жазира ханым, онда сізбен сұхбат өткізу нәсіп еткен екен бүгін Алла тағала аяқ астынан, иә. Жанат ханым. Аллаға тапсырдым ғой. Шалмай қалды. Келесі жолы шығатын шығар. Дұрыс айтасыз, Аллаға тапсыру ол керемет дүние. Өзіңізді бір таныстырып өтсеңіз, қайдан боласыз, кім боласыз, неме айналысасыз жалпы? Өзім Шымкент өңірінен, сол жақтың тумасымын, Сарыағаш қаласының тумасымын. Қазір Алматыда тұрамын. Жасым 44-те. Отбасылы, 4 бала шағам бар. ПСП курсының 6-шы легін бітірдім. Өте жақсы курс, өте мықты курс болды. Өмірімде бұндай курсты мен көрмеген едім. Бірақ арзан курстар алып жататын, маған бір қымбат болып көрінген сол кезде. Қазір бағасын ұмытып та қалдым даже. Қымбат деп айтуға да жауызым да бұрмайды, сезілмейді да. Иә, басында бірақ қымбат болып көрінді. Ішіне кіріп, үйренгеннен кейін, шын мәнінде ол осыған лайықты. Лайықты, иә. Одан да жоғарыға бағалар едім. Себебі мен қатты ауырып келген болатын бұл жерге. Мен ПСП маманы болам деп мүлдем ойламадым. Мен тек қана өзімнің денсаулығымды реттеймін, сосын шығып кетем деп ойлағам. Қой екенсіз, иә, шымкенттіктер, да? Әзіл ғой, әзіл. Сөйтіп, қандай немен келдіңіз? Себеппен, не себеп болды келуге бұл курс қатысуға? Себебі менде омыртқа мәселесі. Мойын омыртқадан өте қатты қиналдым. 10 жыл бойы ауырдым. 10 жыл бойы, иә. Алматыдағы мен бармаған сынықшы, мен бармаған остеопат қалмады. Невропатологтың ең жақсы мамандарына бардым. Көмегі сәл ғана болады. Бір-екі апта. Сосын кішкене ашулансам, нервтарын бәрі өзі омыртқа арқылы байланысты ғой. Қайтадан ауырып қалады, қайтадан сынықшы, қайтадан остеопат, қайтадан физиолечение.
Ең соңы күдерімді үзіп шаршаған едім. Сосын маған сиқырлы таяқша керек болды. Сиқырлы таяқша осы сіздің PSP курсыңыз. Өте қуаныштымын. Біз қандай дәрі бермейміз. Ойлап қалмаңыздар дегенім ғой, енді бір таблетка бермейміз. Не себеп болды? Жалпы бір адам себепкер болды ма? Қалай таптыңыз бұл? YouTube-тан тыңдап отырдым сіздерді. YouTube-тан қарап отырдым. Бір жыл бойы қарадым негізі. Басында онша сұрақта сеніңкіремедім. Сосын жүрегім қалады. Уже мен бүкіл жерге барып көрдім ғой дәрігердің бәрін. Өзім соңында дәрігер бола бастадым. Нутрициолог болдым мен. Баттарды изучать еттім. Алмаған бағдым қалмады. Сосын соңында шаршадым. Мен медик болуға жаратылмағам деп уже қашатын болдым. Содан кейін алдымда сіздің эфиріңізді тыңдап отырып болды мен алам осы курсты деп. Күйеуіме айтып едім, мына жерде қанша адамдар сұрап атыр ғой, қалай болар екен, қалай қатысамыз, қиын бола ма деп. Қиын ештеңесі жоқ, Аллаға тапсырыңыз, сосын сабақты да оп-оңай ыңғайлы етіп қояды. Алмас Мырзаның өзінің айтқан сөзі бойынша, Аллаға тапсырыңыздар, сол кезде сабақты сатып алуды өте оңай болады деген техниканы отырып қолдандым. Сосын күйеуім де келісе кетті, жарайды сабаққа қатыса ғой деп. А оның алдында бір рет айтқан кезімде қатыспайсың деген. Болмашы нәрсеге ақшаны құртайын деп отсың деп маған ұрысты. Сосын Аллаға тапсырдым. Аллаға тапсырып едім, бір аптадан кейін сұрасам, жарайды қатыса ғой дейді. Қуан кеттім. Күшті. Алла Тағала жүректердің әміршісі ғой. Ол кесілген адамның жүрегін 180 градусқа өзгерте жатты да? Иә, мейірімділік орнатып қойды ғой күйеуімнің жүрегіне. Дәл қазір де сол Аллаға тапсыру техникасын қолдандым. Аллаға тапсыру керек деп бүкіл уағызды айтады, бүкіл кітаптардан оқитынмын, бірақ дәл осылай Аллаға тапсыруды мен еш жерде тыңдамаған екем, естімеген екем. Сіздің сабағыңыздан үйренген рахмет ұстазым. Өте үлкен сабақ болды өмірімде. Прям қуанып, үш ай бойы анамды қасыма шақырып алдым, Сарағаштан келді. Күйеуім қуанады, балаларым қуанды, мойын омыртқа өзінен өз қойып қалды. Машалла. Аллаға мың да бір шүкір. Осы сабаққа мені Алла өз жетелеп алып келгендей. Бірақ негізі бір жыл алдын белгі беріпті ғой. Бір жыл алдын белгі берді негізі. Бір жыл алдын не үшін келмедіңіз? Менде сол бір қорқыныш болды, күйеуім келіспейді, ұрсат деген ондай. Сабақ оқыма, босқа ақшаны шашып атсың деп айтатын сияқты болды. Бірақ бір жылдың ішінде сіз ақша шаштыңыз ғой? Шаштым. Массаж бар, үйге шақыртам массажистерді, барам. Қанша кетті сапырдың ішінде? Кетті ғой. Санап жеткізе алмаймын қазір. Кем дегенде миллион жарым сондай сезім келді. Кетті. Аз-аздан болса да ол бір жылдың ішінде ол кәдімгідей сумма негізі. Сумма иә, кәдімгідей сумма. Білінбей кете береді ол. Қатты ауырып тұрған кезде сынықшыға қалай барғанымды білмей қаламын ғой мен. Мысалға үйде массаж жасайды, даже мен ашуланып қалсам, көршілер бір бірімен ұрсып жатса, например, мен қатты көңіліме алып қалдым ба, ең соңғы рет содан ауыратын болдым. Остеопатқа барам, ол басады, қыртылдатады, сосын орнына келеді. Орнына келтірген соң мен ештеңе істей алмаймын, екі апта бойы тамақ істей алмаймын, жүрем үйде, құрып, не істерім. Ауыр көтеруге болмайды. Қолмен байланысты ғой мойын омыртқа. Жаным, бір жыл бойы қиыншылықтан кейін барып, өзімізге рұқсат бердік па? 10 жыл ауырдым ғой мен, 10 жыл. Ең соңғы 2 жыл өте қатты ауырдым. Бір жыл емес, 10 жыл. 10 жылдың ішінде қаншама энергия, ақша, қиыншылық. Енді 10 жыл алдын, наверно, бұл курс болған жоқ. Яғни өз басталғаны 2 жыл болды ғой. 2 жарым жыл кетіп жатыр, Аллаға шүкір. Өте қуаныштымын, Жазира ханым. Негізінде бірінші сабақта мен есімде ғой. Сіз өзіңіз шықтыңыз ғой бір. Алғашқы сабақтарда шықтыңыз ғой сіз жеке неге практикада курс барысында ше.
не нәрсеге шықты сол кезде. Қорқыныш, мен уже аура бергеннен өліп қалам ба деген қорқыныш болады ғой, ауыратын. Іште тұратын, ішімде көрсетпеймін, бірақ іште тұратын, мен енді өлетін шығармын деп ойлайтын. Потому что ешкім көмектеспейді, мен болды осылай ауырып-ауырып өліп кететін шығармын дедім. Сосын қорқыныш темасында ең бірінші сіздің сабағыңыз практика жүзінде мен сізге Алланың қалауымен түстім. Оны да мен сабақтың алдында запрос жіберіп қойған болатынмын. Пысық-пысық. Өзіңіз үйреткендей ғой, осы тегін эфирлерден үйрендім ғой. Аллаға тапсыруды үйреттіңіз. А сабаққа қатысқан соң прям қалай тапсыруды өте анықтап тұрып үйреткеннен кейін тек қана соны қолданатын болдым. Тамаша, тамаша. Берекесін арттырсын. Аллаға шүкір, сол кездегі Жазира ханым мен қазір Жазира ханым вообще ұқсамайды, ұқсамайды. Ол кезде өте жаңағыдай шаршаған, энергиясы төмен, үміті үзілейін деп тұрған, көзінде от жоқ, әйтеуір осы жерден бір нәрсе табамау деп келген сондай бір мөлдіреп тұрған көз болатын, а қазір уже өзіне сенімді, нұр шашып тұрған, көзінде оты бар Жазира ханымды көріп тұрмын да, и ол мені қатты қуантады, Аллаға шүкір. Әр адамның бойында нұр бар. И сол нұр. Өзім де қуанып тұрмын. 3 ай бойы үйге келген қонақтың бәріне осы сабақты айтып шықтым ғой. Кіргеннен айтам, шыққанша айтам, тамағын дайындап беріп жатып қайтып айтам. Күлді ғой соңында. Сіз әбден кіріпсіз ғой мына сабаққа деп. Иә дедім. Тамақтарын беремін да өзім бөлмеме кіріп терапия жасаймын, сабағымды тыңдаймын. Бәрі үндеген жоқ, жарайды-жарайды, бара беріңіз деп. Тамаша. Я Құдай аласа, әзірге тұқымын ектік та, алдағы уақытта ол жемісін береді деп ойлаймын. Сіз де мысалы 1 жыл бойы зерттеп кепсіз ғой. Иә. Зерттедім ғой. Сол сияқты ғой. Молодец. Жазира ханым, ең басты сол шешкеніңіз осы омыртқа мәселесі да. Тақандай мәселелерді шеше алдыңыз, былай психосоматикасын анықтап себебін. А қорқынышты айттыңыз. Бірінші қорқыныш кетті. Бір терапиядан сразу қорқыныш кетті. Өзіме сенімділігім артты. Мүлдем ештеңеден қорықпай қалдым сол күннен бастап. Молодец. Салмақ қостым. Қорқыныш кеткеннен бастап мен салмақ қостым. А, иә, байқалады. Бірақтан кейін өлшеп қарасам 3 кг салмақ қосып тұрмын. Мен өте арықпын өзім, 50 кг болатын. 53 кг болып тұрмын ғой бірақтаның ішінде. Мен сол тамақ ішемін, сондай неде қызық. Бәрекелді. Сонда әрбір блок, әрбір қорқыныш, реніш болсын, барлығы адамның энергиясын ұстап отырады екен да, сосын адам азады немесе толып кетеді екен. Мен соған көзім жетті. Иә. Тән белгі береді ғой адамға. Тән белгі береді. Күшті. А қайырымдылық терапия жасадыңыз ба? Көп шәкірттер жазды, көп оқырмандар жазды сізге барған. Жасадым. Жасадым. Ерінбей жасадым. Күнде 3 адам, 4 адамға дейін қабылдаған күндерім болды. Әрбір адамға көңіл бөлу, 2 сағат, 2 жарым сағат отыру кәдімгідей уақыт алады екен, ойды алады екен. Одан да индийский кино көрген жақсы деп арасында шаршадым, бірақ ешқандай кино көрген жоқпын 3 ай бойы. Тек қана қайырымдылық терапияда толықтамай сол 2 апта бойы терапиямен айналыстым. Өзіме қатты ұнады. Адамдардың жанын емдеу маған ұнайтын жұмыс екен. Мен ойлағам ғой, только омыртқамды емдеймін де кетемін деп. Жоқ, өзіме ұнайтын миссиямды таптым деп айтсам болады. Күшті, күшті. Мынау адам өзі ішіндегі нұрын жаққаннан кейін соны таратуға тырысады. И біз адамдарды жан емдеу арқылы олардың ішіндегі жаңағыдай сөнейін деп тұрған нұрын жағуға көмектесеміз да, қайта жағуға. И сол кезде ол адам да нұрлана бастайды да. Соны көрген кезде біз қатты қуанамыз. Өзіңізде байқаған шығарсыз. Ол ерекше қуаныш. Ерекше қуаныш. Мен артынан отырып алып жылап алдым өткендері. 2 күн сондай жылау сезімі келді. Аллаға тапсырдым. Ана алғыс сөздер, алғыс хаттар тоқтамай WhatsApp-қа келіп жатқан
түнгі сағат бірде де келіп жатты. Бір адам мысалы терапия алады таңертең, түнге дейін жазады ана. Да, таба қуанғанынан жыладым мен. Не деген алғыстар, мен сондай алғысқа лайықтымын ба? Бұрыннан бері не істеп жүргем деген сезімдер келді. Ешкімге көрсетпей көрпенің астында жылап алатын кездерім де болды қуанғанынан. Күшті ғой. Өте керемет. Оны айтып жеткізе алмаймын. Бақыт деген осы ғой. Иә. Өмірдің мәнін сезіну. Күйім де қолдады, анам да қолдады. Жүріп кеткен секілді. Жазира ханым, қайттан қосасыз ба? Тоқтап қалды. Содан кейін үзіліп кетті. Бар болсаңыз, әуелеп қойсаңыз комментарийге. Мен енді қосылдым, қызық болып тұр. Неге деген сұрақтарым көп деді. Я, қандай сұрақтар болып отыр сізде? Мен алдым Жазира ханымнан дейді Фариза ханым. Аха, қандай өзгеріс болды сізде? Та, Жазира Бөлешова, аха. Қосайын қайттан. Қандай сайттар болады жазып отсаңыздар? Кім Жазира ханымнан алды? Жазсаңыздар болады. О, қосылды. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыз? Жолдасыңыз, иә? А, бәрекелді. Неде болған жоқсыз ба сіз бітіру кешінде? Жоқ. Жұмысымнан шалмадым ғой бізде. Әйелім бар. Қалайсыз? Баруға ниеттеніп отырмын. Әйеліңізде өзгеріс бар ма? Бар. Бәз бар. Ұшып жүр ғой қазір. Ұшып жүр ба? Өте қуаныштымын. Бұрын неге келген кезде айқайлап ұрса береді маған азамда. Қазір қойды ондайлар. Тамаша. Ана үйде де кішкене уже атмосфера өзгере бастайды ғой. Иә. Әйел тыныш болса, отбасы тыныш болады негізі. Иә, сол ғой. Осыларда ғой бәрі нәрсе. Аллаға шүкір. Осылар тыныш болса, біз де тынышпыз, жұмысымыз барамыз, келеміз, тамағымыз жейміз, ана мынау. Иә. Иә, дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Өте қуаныштымын мені Бауыржан болды десе. Бауыржан Мырзаның өзі жұбайын қолдап біздің курсқа келуіне себепші болғаныңызға рахмет сізге де. Алла разы болсын. Бұл қаншама әйелдердің күйеулеріне үлгі деп ойлаймын. Өйткені кейбір күйеулері ақша бергісі келмейді, болып тұрса да. Неге? Өйткені мүмкін сенбейтін шығар, мүмкін түсінбейтін шығар. Вот. Соларға үлгі деп ойлаймын. Өйткені әйелінің өзгеруіне, жақсы жаққа өзгеруіне себепші болған өте жақсы. Өте жақсы. Өйткені ол балаларға әсер етеді, ол отбасыға әсер етеді, ол қарым-қатынасқа әсер етеді. Иншалла. Күшті, күшті. Осы кісі тыныш болсыншы дедік қой. Осы кісі сабаққа қатыссын, осы тыныш болсыншы, осы тыныш болса біз тынышпыз деп. Конечно. Әйелдің жаны тыныш болса, ол отбасының берекесі кіре бастайды. Табыс көбейе бастайды жаймен. Қарым-қатынас жақсара бастайды. Балалардың несі? Мінездері жақсара бастайды, өзгере бастайды ол автомат түрде. Бірге қыдыра бастайсыздар, серуендей бастайсыздар. Ауырған кезде ол кезде мүмкін емес. Бір жаққа барайын дейсің, жұбайың ауырып жатыр, уже жоқ деп айтасың да. Жалғыз барғым келмейді кейде. Өйткені өзімде сондай болды. Менің әжем ауырды, анам ауырды, ол кезде атмосфераны бәрін уже көріп өстік та. И содан кейін осы нәрсені іске алдық, қолға алдық. Көп адамдардың отбасында аурудың әсерінен бақыттың, қуаныштың болмай жатқанын түсінгеннен кейін, ал аурудың емі ол жанда. Жанды емдемейінше тән уақытша ғана емделеді.
Күшті, күшті. Тамаша. Әртүрлі адамдар келді. Айтып жіберсем бола ма? Терапия жасаған кезімде. Асқазан ауруы емделді. Бас ауруы қойды бір адамдардың. Үйдегі ата-анасы мен қарым-қатынасы өте шиеленіскен адамдарға жақсы түзелді. Күйеуімен қарым-қатынастарын жөнделгендерін естіп жаттым. Алғыстарын арқылы естідім да өзім. Депрессиямен бір адаммен өте көп жұмыс жасадым. Кәдімгідей жақсарды. Панический атака бар. Әлде де жұмыс жасап келе жатырмын. Кішкене азайды дейді. Бір сұйықтай бастадым деді. Сосын қорқыныштар. Ұшаққа отырудан қорқатын адам болды менде. Фобия. Бизнес жүрмей жатыр деген қорқыныш болды. Сіз келсе мен не істеймін деген қорқыныштан бір бизнесмен келешек болды. Бел омыртқасы қойған адам болды. Женский ауруларынан, миома кистадан жақсы болдым деген адамдардан алғыс хаттар келді. Вау, машалла. Это круто. Қандай күшті, я? И солардың өзгерісін көрген кезде, не түсіндіңіз сіз? Не сезіндіңіз? Менің сезім, менде бір адамдарға Алланың қалауымен себепші ретінде көмектесе алатынымды сезіндім. Өзіме деген сенімділік пайда болды. Бұл әлемде өзімнің орным бар екен ғой. Мен құры жатпайын, менде адамдарға көмектесейін деген сезімдер келді. Өзіме қаз сенім, Аллаға мың да бір шүкір. Рахмет ұстаз сізге біріншіден. Алғысым шексіз сізге. Мойын омыртқам қойған кезде отырамда бір күндері есіме түсіп, мен мойыным ауыратын еді ғой, қалай ауырмай қалды деп тоже қатты жылаған кездерімде болды. Қуанғаннан қуаныш сезімдері келді. Күшті, күшті. Керемет, ауырмай жүрген қандай керемет? Күшті, керемет. Өте керемет. Ең бай адам бір күндік асы бар, және 12 мүшесі сау адам дейді хадисте. Сол ең бай адамдардың қатарына қосылуыңызбен. Қазір жеке қабылдау жасап жатсыз ба? Онлайн, офлайн? Жасап жатырмын. Күнде бір адам, екі адам. Сол сарафанлы радиомен кетті. Алдындағы қайырымдылық акциясымен алған адамдар бір-бірінен айтып келіп жатыр. Алып жатырмын, қабылдап жатырмын. Аллаға шүкір. Өзіме бір рахат сезім, адамдарға көмектесіп пайдалы болғаныма қуанамын. Больницадан отырып бір әйел кеше түнде болса да хабарласты. Түнде баласын ұйықтатып қойып жасадым. Молодец. Қанша жасап жатырсыз қазір? 10,000 теңгеден бастадым қазірше. Дұрыс. Дұрыс. Қол жетімді болсын. Пока бәріне. Ол жақсы. Плюс-минус. Жеке брендті солай дамытамыз. Кейін уже брендтің дамығына қарай, жаймен уже көтеруге де болады. Сонда айына қазір плюс-минус қанша табыс тауып жатсыз? Бір айға толық жетпеді әлі, бір 15 күндей болды ғой, 15-20 күнге жақындады. 10,000 теңгеден күніне бір адам деп есептегенде 150,000 теңгедей табыс болды. Машалла. Күшті ғой, уже плюс-минус 450,000. Как раз 1000 доллар түсіп тұр. Солай болатын шығар, ары қарай да иншалла. Бірақ ниетім, басты ниетім сол ақшаны қатты ниетке қоймадым. Дұрыс. Басты ниет адамдардың жанын емдеу. Басты ниет сол болған дұрыс. Көбірек адамдардың жанын емдеу. Ол ақша соның салдары ретінде итақта келеді. Біреу даже сізге қуанғаннан рахмет ретінде қосымша там 100 долларды салып жүру мүмкін да. Ол білмейміз бұны. Біреу даже машина беруде мүмкін, ондай да бар. Мен екі машинам бар, мен саған рахмет, біреуін ма ала тұр деп. Ондай да болуы мүмкін да. Сондықтан акцент ешқашан ақшада болмаған дұрыс. Акцент тек қана адамдардың жанын емдеу. Сол кезде адамдар келеді и автомат түрде ол ақша итақта болады оның салдары ретінде. Өте қуаныштымын. Міне жаңа мысалы кейбір адамдар, оқырмандар қорқып отырмын, там расходчик аламын ба алмаймын ба дегендей. Міне сіздерге дәлел, меңгеріп алсаңыздар
ары қарай адамдарға 5-10 мың теңгемен көмектесіп те оны жауып тастауға болады уақытынан бұрын. Жазира ханым нөмірін мен уже жазды, скриншоттап алсаңыздар 8-747-767-74-53. Жазира ханымға жеке қабылдауына 10 мың теңгеден жазсаңыздар болады. И болды, ары қарай жұмыс жасай берсеңіздер болады иншалла. Қолымнан келгенше көмектесем. Мен себепшімін, Алланың қалауымен ниетім адамдарға көмектесу. Иә, дұрыс айтасыз. Дұрыс. Негізі сіздің мамандығыңыз қандай? Мамандығым эколог, бірақ ол салада 1-2 жыл жұмыс жасадым да, отырған болатын. Үйде балаларыммен отырған анамын жалпы, көп балалы анамын. А, бәрекелді. Тамаша, тамаша. Күшті. Так. Қай қаладан дейді? Алматы. Алматы қаласынан болып тұр. Күшті. Онлайн или офлайн? Көбінесе онлайн қабылдап жатырмын. Иә, кесілген қаладан хабарласа берсеңіздер болады. Иә, видеозвонокпен шығамыз. Ол қажет етпейді. Онлайн, офлайн барлығымыз ол онлайнның өзінде де адамдардың жанын емдеуге, мәселесін шешуге болады. Yeah. Оған толықтай көзім жетті, 100% көзім жетті. Міндетті. Осы курсқа дегенде өзім онлайн Астанадан осы Facebook курсын бітірген шәкіртіңізден терапия алған болатын. Сол кезде мен сразу бірінші рет нәтижесін көрдім, содан кейін курсқа келдім мен негізі. Күшті, күшті, күшті. Круто. Берекесін артырсын. Жазира ханым, PSP7-ге не үшін оқу қажет? Не үшін тіркелу қажет? Үш себеп айта аласыз ба? Бірінші, бұл өмірде өзінің не үшін өмірге келгенін, өзінің табиғатымен қауышады. Yeah. Не үшін өмірге келгенін түсінеді. Yeah. Жанын, өзінің жанын емдейді. Өз-өзімен қарым-қатынасын жақсартады. Мінез құлқын өзгертеді. Ал екіншіден денсаулық мәселесі, өздеріңіз көріп тұрғандай денсаулығым жақсарды деп айтып тұрмын ғой. Денсаулықта проблемасы бар болса, ол адам денсаулығын міндетті түрде емдейді. Ал екіншіден, үшіншіден қарым-қатынасы, көршілермен, қоғаммен, өз отбасы, күйеуімен, ата-анасымен, бауырларымен қарым-қатынасы түзеледі. Yeah. Кешірімді болады, мейірімді болады. Әр адамды көрген сайын артық сөйлемеуге, оны толықтай түсініп, сезініп тұратын жағдайға жетеді. Өзім сондай жағдайға жетіп келе жатырмын. Әлде де жұмыс істеп отырмын өзіммен. Тамаша. Бәрекелді. Та. Алла тағала хайырлы берекелі етсін. Ал енді алдағы уақытта тағы да 100 мың, 10 мың адамдардың жанын емдеуге себепші болуыңызға тілектеспін иншалла. Рахмет ұстаз. Өзіңізге де шексіз ризамын осындай сабақты, осындай курсты ашқаныңызға. Аллаға мың да бір шүкір. Әлемнің ұлы ұстазы бола беріңіз. Әмін. 20 миллион қазақтың, 20 миллион халқымыздың ұстазы бола беріңіз. Өзіңіздің мақсатыңыз бар, ниетіңізге жетіңіз. Сол Әмін. Ниетіңізге жетуіне бізде өз үлесімізді қосамыз, мен де тілектеспін. Өз үлесімді қосуға дайынмын. Амин. Амин, амин. Круто. Жақсы, біз біргеміз. Енді PSP клубына тіркелдіңіз ғой, иә? Иә, тіркелдім. Иә, енді ары қарай тағы да үздіксіз бірге дами береміз. Жақсы. Рахмет. Жазира ханым. Шыға берейін эфирден. Иә, көп рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Күшті. Жазира ханыммен болған сұхбаттан кім қандай инсайт алды, бөлсеңіздер. 10 жыл бойы, 10 жыл бойы, көрдіңіз ба? 10 жыл бойы омыртқа мәселесімен емделіп келді. 10 жылдың ішінде енді мен айта алмаймын қанша ақша кеткенін, қанша энергия кеткенін, қанша нерв кеткенін,
қанша уақыттың кеткеніне, и мұндай жағдайда өмір сүріп жатқан өте көптеген отбасыларды мен сырттай да көргенмін, естігенмін. Тіпті қазір Инстаграмды ашып қалсаңыз, ТикТокты ашып қалсаңыз, пәленше қызымызға көмек қажет, пәленше ұлымызға көмек қажет, оның отасы шетелде болады, оған пәленше жаңағы қор аштық, пәленше миллион қажет деп жатады, көрдіңіз ба? Вроде бы медицина қазір күшті дамып жатыр, бірақ аурулар азайып жатқан жоқ, керісінше көбейіп жатыр. Бұл нені білдіреді? Өйткені көп жағдайда адам себебін емес, салдарын жояды. А салдарын жою ол себептің одан сайын терең тамырын жаюына көмектеседі. Көрдіңіз ба? Сол себепті ПСП-да біз себебін жоюды үйренеміз. Ол кесілген нәрсенің өзінің себебі бар. Кесілген нәрсенің өзінің себебі бар. Аурудың да себебі бар. Қарым-қатынастың да себебі бар. Қарыздың да себебі бар. Аз ақша табудың да себебі бар, көп ақша табудың да себебі бар. Көрдіңіз бе? Бақытты болудың да себебі бар, бақытсыз болудың да себебі бар. Өйткені мынау дүние себеп салдар әлемі. Себеп салдар әлемі болғаннан кейін салдармен күресудің қажет жоқ. Себебін жоюымыз қажет. А себебін қалай анықтаймыз? Қалай ядросына барамыз? Қалай оны трансформациялаймыз? Оның барлығын жіліктеп осы ПСП-да үйренеміз. Ішкі кухняны ашамын сіздерге. Сіздер мына қазір эфирде сыртқы болып жатқан дүниені көріп жатсыздар. Сыртқы өзгерістерді көріп жатсыздар. Бірақ ішкі кухняны көрмейсіздер. Ішкі кухня тек қана курстың ішінде ғана болады. Мысалы, жай ғана анамыз деген нәрсе бар. Анамыз жинау, оның өзі этаптары бар. Көрдіңіз ба? Соны зерттейміз. Клиентті қалай алғашқы көргеннен бастап танимыз. Көз сигналдарын қалай оқимыз. Соның барлығын үйренеміз. Мысалы, Жазира ханым ПСП болам деп ойлаған жоқ. Ол кісі өзімді емдеймін деп келді да, пайдасын көрді. И адамдарға көмектесіп жатыр, Аллаға шүкір. Көмектесіп жатыр. Күніне 1-2 адам қабылдаймын дейді 10,000 теңгеден. Сонда 10 күнде 150-200 мың тауып отыр. 10 күннің ішінде. 20 күннің ішінде ол 400 мың теңге болады. 30 күннің ішінде 600 мың теңге болады. Бірақ бұл жерде акцент ақшада емес. Акцент адамдарды жан емдеуде. И адамдардың жан емдеу негізінде оңай. Өте оңай. Адамдардың жан емдеу өте оңай біріншіден. Екіншіден, қазіргі уақытта көп адамдардың жандары емге мұқтаж болып тұр. Негізінде көбісі ойлайды, тәнді дәрімен емдейміз деп. Жоқ. Дәрімен біз уақытша емдей аламыз. Сонымен бірге оның артындағы себебін, жандағы түйсіктегі себебін өзгертпесек, ол біраз уақыттан кейін қайттан шығуы мүмкін. Сол себепті бізге барынша осы жаңа дағдыны, жаңа мамандықты меңгеру қажет. Мысалы, Алматы қаласында ең арзан университет жылына 1 миллион теңге тұрады. 4 жылдық мамандықты меңгеру үшін маған 4 миллион теңге төлеу қажет. 4 миллион теңге төлеуім қажет. Онда да гарантия жоқ. Ешбір университет студенттеріне жұмыс тауып бермейді. Сол жұмыспен қамтылуына гарантия бермейді. Енді мен айтамын, біздің мына ПСП мамандығын меңгеруге 4 жыл, 3 жыл, 2 жыл, 1 жыл да қажет емес. Негізгі мынау
негізгі меңгеретін дүниелер бар, құралдар бар, фундаменталды. Соны меңгеріп алсақ, ары қарай негізгі қаңқасын түсініп алсақ, ары қарай соған біз үйренген жаңа техникаларымызды кіргізе береміз. Болды. Фундаментті жақсы орнатып алсақ, ары қарай қабырғасын құру ол оңай болады. Осыған бізге 3 ай жетеді. 3 ай жетеді. 3 ай мен сіздерге өзімнің 16 жылдық тәжірибемнің қаймағын беруге дайынмын. Қаймағын ғана беремін. Тек қана пайдасы болатын, тиімді, жүйелі, сапалы құралдарды, сабақтарды үйретемін. Болды. Қалған мынау пайдасы жоқ, пайдасы тимейтін ақпараттарды алып тастаған мен. Сол 16 жылдың ішінде әбден зерттеп. Түсіндіре алдым ба? Кімде қандай сұрақ бар осы неге байланысты? Курсқа байланысты, ПСП курсына байланысты. Сабақ қай жақта болады? Сабақ Zoom-да болады. Zoom-да егер көре алмай қалсаңыз, ол сақталады. Кейін қолыңыз босаған кезде қайталап көруіңізге болады. Әр біз ондыққа бөлеміз. Әр топта 10 адам болады. Сол 10 адамның бір супервизоры болады. Олар сіздерді курс барысында жетелеп отырады, бағыттап отырады сіздерді. Оған компьютерде көруіміз керек па? Жоқ, телефонның өзі жеткілікті. Телефон, планшет, ноутбук, макбук, олар жеткілікті. Кесілген жерде, кесілген қаладан көре бересіздер. Тіпті автобуста кетіп баратсаңыз, құлағыңызға наушник тағып алып, телефоныңыздан қарап кете берсеңіз де болады. Иншалла. Zoom форматында бола ма? Барлық сабақ Zoom форматында болады, иә. Сол Zoom-дағы сабақтардың барлығын сақтаймыз да, өздеріңізге жіберіп отырамыз. Ақпарат тобына жіберіп отырамыз. Арнайы ақпарат тобы болады. Сол жерге барлық хабарландыруды, сабақтарды, бонус сабақтарды, рухани дәрістерді, қосымша тақырыптарды біз жіберіп отырамыз. Неше ай болады ПСП? 3 ай болады, 90 күн болады. Иншалла 90 күннің ішінде меңгеріп шығамыз. Оның ішінде 80% практика, 20% теория болады. Так, бірінші айда меңгереміз. Теория көбінесе бірінші айда болады да, ары қарай 2 ай бойы практика. Екінші айдан бастап біз уже адамдардың жанын емдей бастаймыз. Ойланбай, қорықпай оқи беріңіздер, өкінбейсіздер. Керемет сабақ, мұндай сабақ еш жерде жоқ. Мен де басында қорыққан, қазір қуанып, ұстаза алыс айтып отырмын. Жанам, Рысқұл ханым, Алла разы болсын. Сабақтар поштаға келе ма? Жоқ. Ол басқа курстарымызда, 20 күн марафоны, мен баймын курсында ол поштаға келеді. Бұл жерде сабақтарды ақпарат тобына жіберіп отырамыз WhatsApp-та. ПСП 7-нің бағасы. Дереу мына нөмірге жазып, қазір бұрын қойып қойсаңыздар болады. Қазір ең төменгі бағада тұр. Курс қанша тұрады дейді. Бағасын артық білім аласыз дейді. Та, Жанат ханым, бүгінгі эфирге, наверное, үлгермейміз. Уже уақыт таяп қалды. Келесі эфирге, иншалла. Сабақты тек сіз өтесіз бе? Иә, енді автор менмін ғой. Өзім өтем. Аптасына 2 рет болады негізгі сабақ. Бейсенбі кешке, жексенбі таңертең. Одан кейін, одан бөлек, өздеріңіздің ондықтарыңызда, әр ондықта өздеріңізде супервизорлармен бірге тағы да бөлек практикалар болады.
ол да аптасына 2 рет. Сонда аптасына жалпы алғанда 4 сабақ менімен, ой, 2 сабақ менімен, 2 сабақ супервизормен болады. Ондықтарда да. Жиырма күн марафоннан айырмашылық былай, былай айтсақ болады. Жиырма күн марафон бұл мектеп деңгейі. Кәдімгі мектеп деңгейі, 11 жылдық мектеп деңгейі. Мен баймын ол колледж деңгейі. ПСП бұл университет деңгейі. Университетте сіз жаңа бір дағдыны, мамандықты меңгеріп шығасыз да, сөйтіп сол арқылы ақша табасыз ғой. ПСП да дәл солай. Сіз жаңа 21-ші ғасырдың мамандығын меңгеріп шығасыз да, ары қарай қоғамға пайдаңызды тигізесіз. Адамдарға пайдаңызды тигізесіз. Бірінші өзіңізге пайдаңызды тигізесіз курс барысында. Одан кейін уже қоғамға пайдаңызды тигізесіз. Мен сабақ аламын, бірақ аяна дейін апармаймын. Неге? Как раз осындай мәселелер көбісінде бар екен. Иншалла осы ПСП 7-ге мен осыны қоспақшымын. Бірінші, алғашқы сабақтарға именно білім блоктарын шешу, Құдай қаласа. Білім блоктарын шешу, білімге қатысты мәселелерді алғашқы сабақта шешеміз деп отырмын. Саламатсыз ба, есім Гүлжанат, таяуда қан сіздің түйсікпен проработка дейді, проработкаңызды жасап қаншама уақыт іше алмай жүрген ақша блогын шештім. Уа, құтты болсын. Қарза батып аладан маған белгі берші деп жылап сұрағанда кездейсоқ дейді. Ну вот. Қашан басталады? 17-ші қазанда. 17-ші қазанда басталады. Түйсікпен жұмыс жасау курстары болады ма? ПСП-ның ішінде бізде түйсікпен жұмыс жасау тақырыптар, сабақтар бар. Түйсікпен жұмыс жасау ол мыңнан бір тәсіл ғана. Супервизор деген кім дейді? Супервизор, былайша айтқанда, сіздердің кураторларыңыз. Бір сабақ қанша уақытқа созылады? Бір сабақ 1.5-2 сағаттың көлемінде болады. Оның ішінде көбінесе практика болады. Практика, практика, практика. Кейбір сабақтарда Жазира ханым секілді мен практикаға шығып қалуыңыз мүмкін. Сол кезде мен сіздің мәселеңізді түбегейлі сол практика барысында жіліктеп, шешіп и көрсетем. Ол жақтың практикасы оның керемет енді. Ол мына тікелей эфирдегі көріп отқан практикаларыңыз, иә, ол жай ғана ары кетсе 5% ғана сіздердің көріп отқандарыңыз. Ол 95% ол ана жақта курстың ішінде. Курстың ішінде. Мен сіздерге қазір тек дәмін көрсетіп отырмын. Мен осындай нәрсе күтіп отыр деп ше. А қалған 95%-ын тек қана курстан көреміз. Бұл жерден көре алмаймыз негізі. Екі күн болды. Қазір сіздің кесілген проработкаңызды алып, өзіме қолдан жасай беремін. Молодец. Результат супер. Бай болыңыз, бар болыңыз, бақытты болыңыз. Әмин. Бұрын сіздің парақшаңызды қарамай екенмін. Жаным-ау, қайда жүрсіз? My Life дейді. Бұл кісі жай ғана тікелей эфирлердің болып жатқан практиканы жасап жүр, қателеспесем, иә? Тегін, 0 теңге. Енді елестетіп көріңіз, егер сіз ақылы түрде жасаған практикаңыз қандай болады? Ол енді бөлек, бөлек. Так, осы сабақта ала алмай қаламын, ақшам болмай қалады деген қорқынышым миыма тыныштық бере емес дейді. Ол қорқыныш нормально. Қорқынышты Аллаға тапсыруымыз қажет. Ризық кімнен? Алладан. Дұрыс па? Несібе кімнен? Алладан. Кімнің сөзі бар? Хазіреті Мәуленаның сөзі бар, қателеспесем. Сен жолға шық, жол өзі алып барады. Пока жолға шықпағанша, ризық бөлінбейді.
ресурс бөлінбейді. Жолға шыққаннан кейін ғана ресурс бөлінеді. Вот-вот білім блогы бар. Ну, все тогда, ПСП жетті кейіскенше сияқты шешеміз. Мен мектеп деңгейінде оқып жатыр екенмін дейді. Иә, тамаша. А, бәрекел Жанатхан, молодец. Ол білімді игере алмай қалады ма деген болады ма дейді. Болу мүмкін, иә, болу мүмкін. Мысалы, бір айға төлеп, қалған айға ашасын төлемегендер болады. Ол енді бір-екі адам ғана шығады. Ал енді курсты оқып жүріп, ойбай маған қиын болатыр, мен мынаны түсінбей жатырмын деген адам жоқ бізде. Өйткені курстың өзін мен 6 жасар бала түсінетіндей деп жасадым. Сіздің жасыңыз 6-тан кем болмаса болды, түсініп аласыз. ПСП оқысам халыққа көмек салам ба? Әрине, әрине. Сол үшін мен келеміз ғой бұны. Сол үшін мен келеміз. Мен дәрігермін, қосымша психолог болсам деп ойлап қоямын. Өте жақсы, өте жақсы. Два в одном боласыз да. Әрі дәрігер, әрі психосоматолог практик. Бір адам практика жаса, басқа соған қарап отырмын дейді. Қайда отырсыз? Сізден жеке ем алсам бола ма? Болады, болады. Айлығым өз үшін не істеуім керек? Жұмыс істеу қажет, и ПСП-ны меңгеру қажет. Мүмкін мен көп ақшаға дайын емес шығармын, қорқатын шығармын. Иә, ондай да болады. Бірінші айда біз денсаулықпен жұмыс жасаймыз, екінші айда қарым қатынаспен, үшінші айда қаржы мәселелерімен жұмыс жасаймыз. Как раз сол қаржы мәселесін сол үшінші айда өзіңіз шешіп алуыңыз мүмкін. Әрине, ауыз тигіземіз ғой, қазақта сөз бар ғой, ана үйге кірдің ақыры, ауыз тиіп кет, ауыз тиіп кет. Ол не үшін айтады? Егер ана адамның аузына бір дәмді нәрсе түссе, ол сол үйге қайтып келеді деген сөз, да? Көрдіңіз бе? Есімде қалып қойса, ол сол адамға дұға жасайды. Не деген керемет дәм деп. Мен қатысам, Алла қаласа, Үміт ханым, бәрекелді. Бізде Астанадан Үміт деген кісі қатысты, VIP-ке қатысты, ол кісі гинеколог болатын, гинеколог акушер. Кейін курстан кейін күшті өсіп кетті ол кісі. Аллаға тапсырамыз. Аллаға қалай тапсырамыз, по-моему, иә. Қазір үйретем онда. Соны үйретейін. Диспен кесілген психология ауырды емдеге болады. Я YouTube-тан алып жасаймын, басқа адамның проблемасын өз проблемамды қойып жасаймын. Молодец. Броин қаншамен жасауға болады? Броин VIP тариф 50 мың теңге, Pro тариф 30 мың теңге. Дәл қазір броин жасап қою қажет. Ол үшін WhatsApp-қа жазамыз. Ертең бізде 00:24 басталады. Сонымен қалғанын төлесеңіз де болады. Тапсырма орындау бар ма, қиын емес пе? Тапсырмалардың барлығы үйретілген практикалар болады, және ол түк қиын емес. Тапсырманы сіздер еще ондықпен жасайсыздар, өзара ондықпен жасайсыздар, да? Болды. Шетелде, шет жақта жасамайсыздар, да? Жеке терапия алу қанша сізде? Менде 600 мың теңге жеке терапия. 20 марафон қашан басылды? Уже басталып кетті, осы аптаның басында басталып кетті. Үлгерсеңіз, сол топпен үлгерсеңіз болады. Тіркеліп. Машина мінгенде қатты қорқамын, қалай қорқыныш жеңеміз дейді. Как раз осы 6-шы лекте бір кісі болды. Машина отырған кезде артынан келіп КамАЗ соққан. Алдында басқа машина тұрған, сол екеуінің ортасында қалып болған ғой. Содан қатты қорқады көлікке отырудан. Сөйтіп сол алғашқы бірінші айда біз сол қорқынышты шешкен болатынбыз. Содан кейін қорықпайды ол кісі қазір. Менде ұстаздан қорқыныш бар екен дейді. Иә, ондай да бар.
ондай да эксперт болды. Өзі ұстаз, бірақ өзінен үлкен адам келсе шәкірт ретінде, одан қорқады, оған сабақ бере алмайды. Оны да біз бір сеанспен ақ себебін анықтап шешкен болатынбыз. И все. Өте оңай, өте жеңіл. Мысалы жаңа кімге, Бибінұр ханымы қанша уақыт кетті мына аттауға? Ядроны аттауға 20-25 минут қана кетті, да? Ал енді ары қарай шешуге тағы бір ары кетсе 30 минут қажет. Болды, сонда бас аяғы 45-50 минуттың ішінде шешіледі. Круто ғой. Сегізінші поэсқа қатысам бұйырса. Окей. Онда сіз білесіз ба? Так, төрт ай, бес ай күтіңіз қажет болады. Бес ай. Бес айдың ішінде қаншама өзгерістер болуы мүмкін. Мен көпшілік алдында сөйлеуден қорқамын. Вот-вот, кейбір шәкірттер бар емес па? Ораторлық өнер ашылып кетеді ғой. Тоқтата алмайсың ананы. Микрофон бермей қоятындар бар бітіру кешінде. Микрофон ала алмайсың қолынан ше. Өзі айтып қояды, мен бүйтіп сөйлемейтін едім ғой деп ше. Сондықтан болады иншалла. ПСП 7-ні күтіп жүрмін дейді, асығып күтіп жүрмін дейді. Ж. Кати. Толғатыңыз кім? Қатира ханым емес па? Осы алдыңғы тікелей эфирден кейін тіркелдіңіз қателеспесем. ПСП 3 ай оқимыз, 4 ай емес. Күніге емес, аптасына 2 рет болады зум. Мен де қатысамын бұйырса дейді Ақылбек ханым. Тіркелдіңіз ба? Тіркелеміз. А, Қатира ханым, бәсе, есімдесіз ғой. Бүгін бір кісі тіркелді. Ем алып жүр екен. Сол дәрігер айтты, бұл емнің несі жоқ деп. Бұл дерттің емі жоқ деп. Иншалла, себебін анықтап жойсақ, ем жоға бастайды деп ойлаймын. ПСП қанша? Онлайн болады ма? Иә, тек онлайн болады. ПСП 7 қашан басталады? 17-ші қазанда басталады. ПСП 7-ні аса күтіп жүрмін. 20 марафонның бір айынан керемет өзгерістер болды дейді. А, бәрекелді. Сандуға шыққаным, иә? Молодец. Жазира ханым нөмірі бар ма дейді, қалай хабарласақ болады? Жазира ханым, жазасыз ба нөміріңізді, бар болсаңыз. Сәлеметсіз мырза, мен сіздің алғашқы бір күнгі сыйлығыңыздан соң алғашқысыма айфон тауып бермейді. Вау, молодец. Сөйлеп микрофон бермей қояды дегенге көзім елестеп кетті. Аппендицит ауруының психосоматикасы бар ма дейді? Иә, бар оның психосоматикасы. Ойланып уақыт өткізбеңіздер, ПСП өмірлік азық, дұрыс айтасыз. Ол өмірлік азық. Мына Жазира ханым жазды, жазып алсаңыздар. 2019-ау деймін. А, ол кезде бір күндік сабақ, иә? Серпін, фокус деген сабақтарым болған. Алмас мырза, VIP алым келіп тұр. Просто сол үшін 8-і тосам. Қарыз алым келмейді дейді. Жаным ау, сіз мына проны оқып алып, келесі лекте VIP тоқсаңыз болады қайттым. Ол кезде арзандау болады. Сахардың емі бар ма, ПСП айтыла ма? Иә, қант диабетінің психосоматикасы бар. Оны минимум төмендетуге болады. Минимум төмендетуге болады. И жаймен, иншалла ем жоға бастайды. Құдай қаласа бар. Окей, ПСП 7-ге қатысам дейді Гүлнара ханым. Ай, молодец. Нөмірі бар ма сізде? 707-623-4018. Жазамыз WhatsApp-а қазір. 707-623-4018. 707-623-4018. Қанша адамға көмек тиіп жатыр? Сендер сияқты лақап сөзді айтып отырған жоқ дейді ханым. Ал мен көзіңіз жеткізіңіз, содан кейін айтыңыз. А, мына жақта мені қорғап отыр ау деймін, иә? Сол мені қорғап жатыр екен. Рахмет. Рахмет, Алла разы болсын.
сыртымнан қорғайтын кісілерге риза боламын. Алмас мырза, сіздің медитацияңызды дауысыңыз естісем, болды ұйықтап қаламын. О, жақсы ғой. Жаныңыз демалады. Курстың бағасын, ассистент Кавшат ханымға жазып біле аласыздар. 777-63-48, рахмет жазып қойғаныңызға. PSP VIP-тің қайсасы қандай дейді? VIP-тің плюстері бар. Ол жерде менен бір жеке қабылдау жүреді, онлайн или офлайн. Плюс қосымша айына екі рет қосымша сабақ болады. Плюс ең күшті нәрсе ол жерде ретрит бар. Офлайн. Алматыда тек қана VIP қатысушыларына біз бір күндік рухани ретрит жасаймыз. Немесе мастермайнд жасаймыз. Бір күн бойы. Вот. VIP-тің ең күшті жаңағы плюсы осы. Және рухани дәріске офлайн келе алады VIP-тегілер. Мен кеш кірдім, не ол қашан және қанша тұрады? Так. Біз PSP курсы айтып жатырмыз. Психологпен сөйлескенде айта алмайтындай, ішіңдегіні шығара алмайтындай жағдайлар болса не істейміз? Маскамен өтірік айтып қатысуға болады ма? Барлығы шынайы болу керек па дейді. А, жаным, бұл жерде сіз өтірік айта алмайсыз. Өйткені мен сондай техникаларды үйретемін, адамның шынайы немесе құрастырып айтып жатқанын білуге болатын техникалар бар. Ол қазір құрастырып айтып жатыр ма, әлде шынайы айтып жатыр ма? Соған қарай біз уже сұрақ қоя бастаймыз. PSP-ны бітірген адам, қонаққа барасыздар ғой, анау адам не айтып жатқанын, шын мәнінде қандай оймен айтып жатқанын, ол адамның қандай жан жарасы бар екенін сіз оның сөзінен, жестикуляциясынан, тәнінен оқып отырасыз. Мен айтам, олар ол деңгей әуле деңгей деп. Сондықтан PSP-ны бітіргендер иншалла әуле болады. Қайырлы кеш, бүгін Бақыт ханымнан терапия алдым. Өте күшті әсері болды. Супер, Бақыт ханым показ PSP-ты алтыны бітірді. Мұрным бітіп демала алмай жүрмін дейді. Не істесем болады? PSP-7-ге қатысамыз. Сол жақта мұрынның психосоматикасын өтеміз. Окей, мен сіздерге қаз көрсетейін. Бүгін ғана Рысқұл ханым тіркелді бізге. Мінекі афлатасын көрсетті. Уже біліп жатқан шығарсыздар бағасы қанша екен. Мынау баға, бұл пока менің бір жеке қабылдауым бағасы. Мына баға. Көрдіңіз бе? Бұл бір жеке қабылдауым бағасы. Бір мәселеңізді бір жеке қабылдаумен шешеңіз болады маған келіп. Или осы бағаны төлеп, өзіңіз меңгеріп алсаңыз болады да. Сөйтіп сіз өзіңіз ертең өзіңізбен жұмыс жасай аласыз, и отбасыңызбен жұмыс жасай аласыз, и басқа адамдармен де жұмыс жасай аласыз. И все. Баға сұратқан кісілерге беріп жатырмын. Да, бағасын көрсетейін онда. Көрсетейін қазір қайда. Міне VIP-тің бағасы. VIP-тің бағасы қазір осындай бағада тұр. Бұл 19-шы қыркүйекке дейін бұл баға сақталады. 7 орын бар бұл жақта. Броньдау 50 мың теңге. Вот. Қазіргі баға осындай. Енді проның бағасын көрсетейін. Проның бағасы мынандай болып тұр қазір. 19-шы 42-ке дейін бұл баға. Және бізде жеңілдіктер бар. Жеңілдіктерді көрсетейін. Скриншоттап алсаңыздар болады.
міне жеңілдіктер. Біздің 20 күн марафон, мен баймын курсының шәкірттеріне, педагог-психологтарға, зейнеткерлерге, дәрігерлерге, көп балалы аналарға 5% жеңілдік береміз. 5% жеңілдіктің бағасы осы. Прода 664 050, VIP-те 1 614 050 теңге. Бұл 5% жеңілдікпен. Егер де сіз Проға немесе VIP-ке бірден қолма-қол төлейтін болсаңыз, онда ол 10%-ке жеңілдік болады. 10% жеңілдік 629 100 теңге. Проныка. VIP-тікі 1 529 100 теңге. Бұл 19-шы 42-ке дейінгі баға. Окей, түсінікті болды ма енді? Баға байланысты. Әдей айтатырмын 19-шы 42-ке дейін деп. Одан кейін ол баға 100 мыңға қымбаттайды. То есть қымбаттамайды негізінде, просто өсет. Негізінде бұлардың бағалары, бұл курстардың бағалары Pro миллион тұрады, VIP жоқ, Pro 1,5 тұрады, 1,5 миллион. Ал VIP 2,5 миллион тұрады, қателеспесем. Сондай ма? Сондай екен, ия. Сонда негізгі Pro-ның бағасы 1,5 миллион болып тұр, бірақ қазір жеңілдікпен 699 болып тұр, да? А VIP-тікі 2,5 миллион болып тұр, жеңілдікпен 1,699 болып тұр. И Pro-ның мына несі, бұл жерде қатты көрінбейді екен, мен сіздерге көрсетейін деген программасын. Вау, мына үлкен болып шығады екен, иә. Міне 16-шы 42-те 00:24 басталады, осыны қолдануды ұсынамын, дереу-дереу, көп адамдар бұны білмей қалып жатады. Осы 00:24-ке қазір бүгін 30 мың, 50 мың теңгемен бұрын жасап қойсаңыздар Pro VIP-ке. И ары қарай сіз уже ары қарай 00:24-тен алсаңыздар да болады. Мен сізге көрсетейін мынандай бағдарламаны. Менің жемісім 2017 жылы менде бір жеке қабылдау 3 мың теңге болды. Бір айда мен 180 мың теңге табатынмын. 23 жылы менің бір жеке қабылдауым 200 мың теңге болды. Сол кезде мен айына 5-9 адам қабылдаймын. Сонда 1,8 миллион теңге табыс табатынмын жеке қабылдаумен. Бірақ оған жетуіме маған 6 жыл қажет болды. Яғни бұның болашағы бар дегенім ғой. Бұл мамандықтың болашағы бар. Көп адамдар күмәнданатта болашағы бар ма жоқ па деп, бір мысалы университетке түсетін кезде, оқуға түсетін кезде. А мен айтамын 100% кепілдікпен бұның болашағы бар. ПСП-ның болашағы зор, кем дегенде 30 жылға, тіпті 50 жылға дейінші. Өйткені жан жараны емдейтін адамдар сұранысы 25-ші жылы көбейеді дейді. То есть келесі жылы мына ПСП-ларға сұраныс көбейеді. И сұраныс көбейген кезде бұның бағасы өседі. Өйткені экономикалық заңдылық бар, сұраныс көп жерде баға өседі. Сұраныс бағаны өсіреді, естеріңізде болсын. Неге Алматыда квартира қымбат? Өйткені бұл жақта сұраныс жоғары. Көрдіңіз, сұраныс жоғары. Сол секілді ПСП-ға деген сұраныс келесі жылы жоғарылайды. Оны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйым айтып отыр. ВОЗ. Сол себепті бұған күмәндану қажет жоқ. Бұл болашақта сізге келешекте нан әкелетін мамандық. Мысалы, ПСП айына ойнап күліп 600 теңге табыс табатын мүмкіндігі бар. Плюс одан жоғары табыс табады. Плюс клиенттердің алғысын алады. Өйткені қаншама адамдар сізге өздерінің батасын береді. А батасын алсаңыз, сіз уже рухани тұрғыда сауап аласыз. Яғни ақыретіңізге сауап болады. Және осы дүниеде де материалдық тұрғыда да бай боласыз. Яғни былайша айтқанда два в одном. Два в одном. Мысал ретінде келтірейін, сіз орташа есеппен 3 адамды 10 мың теңгеден қабылдай аласыз.
Минимум бұл, минимум. Сонда үш адамның 30 мың теңге болады. Енді сіз 5 күн жасап 2 күн демалатын болсаңыз, бір айда 20 күн болады. 20 күнді 30 мыңға көбейтсек 600 мың теңге. Айына ойнап күліп осылай 600 мың теңге табыс табуға болады. Вот сіздің қазіргі айлық табысыңыз қанша? Айлық табысыңыз қанша? Сөйтіп, бітіргеннен кейін біз сіздерге сертификат береміз. Рухани жаңару орталығының атынан психосоматикалық практик деген 256 сағатты бітірді, оқып бітірді деген. Сіз адамдарға көрсете аласыз, мұны менде сертификат бар, мен оқып шықтым. Менен жеке қабылдау алуыңызға болады деп. Хотя 99 адам ешнәрсе сұрамайды. Ешнәрсе сұрамайды. Көбінесе сарафандық радиомен келеді. Сосын мынандай төсбелгі береміз. Психосоматикалық практик деген. Бұны өзіңіздің костюміңізге тағып алып жүрсеңіз болады. Тойға барғанда, жиынға барған кезде сізден өздері сұрайды, мынау не нәрсе? Сол кезде айтасыз, мен психосоматикалық практикпін. Адамның жанын емдеймін деп. Дейді да, сосын олар сізге уже жақындай бастайды. Да, қалай болады, не болады деп өздері сұрай бастайды. Сосын куәлік береміз. Бізде психосоматологтар клубының мүшесі деген куәлік береміз. Қазір ол жақта плюсіміз 300-ге ПСП бар. Солардың қатарына қосылып, әріптес атанасыз. Сөйтіп, тұрақты түрде үздіксіз ары қарай дамып отырасыз. Яғни 3 ай ол тек бастама ғана. Ары қарай біз үздіксіз дамып отырамыз. Мына менің дипломым, психосоматолог практик деген, менде 3 диплом бар. Бірінші ол экономист қаржыгер, ол да қызыл диплом. Екінші ол педагог, 2 жылдық меңгерген, ол да қызыл. Және үшінші диплом болса, психосоматолог практик. Күшті ма? Құрты ғой. Сол себепті жандарым сол, ерте күнді кеш қылмай, менің әжем айтпақшы, дәл қазір мына нөмірге жазып, WhatsApp-қа жазып, брон жасау қажет. 707-623-4018. 707-623-4018. Бұрынғы оқу қайталама, сіз қай оқу оқыдыңыз, Бибігүл ханым, қай оқуды оқыдыңыз? Курс қанша? Дәл қазіргі баға, ол баға 19-шы 42-ке дейін болады, 24-ші жылдың. 699 болып тұр, про тариф. VIP 1 699 болып тұр. Та қандай сұрақтарыңыз бар? Жүгірмен марафонды оқам, дұрыс түйсігін байланысы білмеймін дейді. Ол басқа курс. Ол басқа курс. Қай топта оқыдыңыз? Қанша ай оқыдыңыз? Практика қалай болды сізде? Өзіңізге қанша баға беретін едіңіз? Жасым 55-ке келген үлкен адамдарға бола ма, меңгере ала ма дейді. Иә, болады. 72 ма, 71 жастағы ма жас келіншек меңгерді ғой. Сондықтан сіз оның қасында одан да жас боласыз. Көп балаға жеңілдік бола ма? Иә, 5% жеңілдік болады. Маған жеңілдік бар екен ғой, 20 күн оқығам дейді. Иә, сізге 5% жеңілдік болады. Бір жылдан бері психолог оқимын деп қанша сабақтар оқып, бірақ көңілінен шықпай жүреді. Алланың қалауымен сізді кездестірді. Аллаға шүкір, зейініңді ашсын Алла. Бәрекелді, қош келдіңіз, Қатира ханым.
БСВ бітірсек, өзгерің түйсігін емдей аламыз. Түйсікті емдеймейміз біз, біз жанды емдейміз. Жанды емдейміз. Я басыларын жан емдей аласыз, иншалла. Бірінші өзіңіз жаныңыз емдейсіз, сосын басыларын жан емдеуге, емдеуге жол ашасыз. Менде де сезон аллергия осыдан құтылуға болады. Болады. Аллергияның емі өте жеңіл. Өте жеңіл. Алдында бақ берген мырза шықты ғой. 12-13 жылдан бері аллергиямен күрес жүрген. Осы курс барысында шешті. Қазір аллергиясы жоқ, Құдайға шүкір. Күйеуімен ақылдасайын, дұрыс. Жаңа Жазира ханым күйеуін көрдіңіздер ғой, қолдап отыр. Оқым кеп тұр дейді. Онда дереу қапшатқан бізіміз 707-623-4018. Да, қымбаттау екен жиілетуге бола ма тағы дейді. Жоқ. Бұл керісінше жеңілдік баға негізі. Мұндай білімді шетелде 10 мың долларға сатады. 10 мың долларыңыз 4 миллион 800 мың теңге. 4 миллион 800 мың теңге төлеген дұрыс па? Егер тіл білсеңіз әрине, шет тілін білу қажет сізге үші. Әлде қазақ тілде 4 құбыланы тең ұстайтын 16 жылдық тәжірибесі бар адамнан меңгерген дұрыс па? Қайсысы? Айтыңызшы өзіңіз. Жаңа Жазира ханым да айтты ғой, мен де басында өте қымбат деп ойлағанмын. Кейін курсты оқығаннан кейін өте арзан деп ойладым дейді. Өте арзан ғой, мынандай дағдыны. Бұл жерде сіз жай ғана білім алмайсыз ғой, теория алмайсыз. Бұл жерде сіз мамандықты меңгересіз, мамандық. Ал қазіргі бір мамандықты меңгеру үшін жылына кем дегенде миллион теңге төлеу қажет жоғары оқу орынға. И ол жерде сіз бір емес 4 жыл оқисыз. И сосын сіз бұл жаққа күнде сабаққа баруыңыз қажет. Таңғы 8:30-дан түскі 2-ге дейін. А бізде ондай емес. Мен өзім 7 жыл бойы сабақ бергенмін. Колледждерде, университеттерде. Ол жақтың жүйесін білемін. Баланы қалай оқыту қажет екенін білемін. Ең оңай жеңіл жолдарын да білемін да. Жаңа көрдім, қанша курс бағасы, қандай курс. 707-623-4018-ге жазайық. Сізге толық ақпарат береді. Бағдагүл ханым. Сіздің түйсікпен жұмысы YouTube-та жасаған едім. Біраз уақыттан қол үзіп кеткен едім, енді сізге қатысамын деп шештім. Ай, молодец, Чүпар ханым, молодец, өте дұрыс шешім. Оттан операцияға баратын болып жатырмын, қорқыныш бар, не істеуге болады дейді. Операция егер шұғыл түрде болатын болса, онда операция жасату қажет. Одан кейін бар міндет түрде оның психосоматикасын емдеу қажет. Что болашақта қайталанбау үшін. Бұл мамандық мәңгілік жемісін беретін кәсіптік мамандық. Мамандық қой, Алмас мырза сізге алла разы болсын. Ну, конечно, конечно. Соны айтып жатырмын ғой. Соны айтып жатырмын. Бұл халықаралық мамандық десем де болады. Неге өткені сіз үйде отырып басқа мемлекеттегі адамдарға жұмыс істейсіз. Тіл білсеңіз, орыс тілін білсеңіз, СНГ-ға шыға аласыз. Шет тілін білсеңіз, ағылшын тілін білсеңіз, сіз бүкіл әлемге шыға аласыз. Бәрінің жаны бірдей негізі. Жан жарасы да бір-біріне ұқсайды. Стресс, депрессия, өкпе, реніш, там қорқыныш, паникалық атака. Оның барлығын емдеу жолы, алгоритмі бір. Қазақ болсын, орыс болсын, аймашыл жоқ. Батима ханым, қалайсыз? Мұғалімдерге темболи оқып керек. Менде мұғалімім, психосоматол ретінде оқушыларыңызға атанаға керемет пайдасын тиеді. Өзіңізге де тамаша даму дейді.
Жанам, Батима ханым, рахмет. Батима ханым, бізде психосоматолог практик әрі мұғалім Астанадан. Адамға тәуелділікті қалай жабуға болады? Күйеуіме іштей тәуелді болып тұрам, өзімді емес, күйеуімді ойлап тұрам, қалай арылам дейді. Как раз осы тәуелділіктерді ПСП курсында шеше аласыз. Араққа тәуелділік, темекіге тәуелділік, адамның ойына тәуелділік, қарым қатынасқа тәуелділік, билікке тәуелділік, иә? Осының барлығын шетінен шешуге болады. Осы ПСП-7-де. Жаңа біз Бибінұр ханымның темекіге деген тәуелділігін түпкі ядросын таптық. Енді оны ары қарай түбегейлі шешу үшін ПСП-7-ге тіркелу қажет. Міндетті түрде. Әйтпесе, бұны шешпесек, адамға ол темекіні тастау уақытша болуы мүмкін, немесе қиын болуы мүмкін. Асқазаның гастритінің психосоматикасы бар ма? Бар. Бар. ПСП-7-де үйретеміз. Мен өзімде де гастрит болған. Сөйтіп осы психосоматиканың көмегімен емделдім. Аллаға шүкір емделдім. Так, жандарым, сол осымен бітірейік. Тағы да сұрақтарыңыз болса 707-623-48-ге жазайық. Бүгін тіркелейік. Бүгін брон жасап қойық. Ертең 00:24-пен қалған соманы төлесек болады иншалла. Келістік па? Бұл мүмкіндік. Бұл мүмкіндікті жібере алмауларыңызды сұраймын. Өйткені кім біледі, құдай біледі да, келесі лек вообще бола ма, болмайды ма, иә, мен бармын ба, жоқпын ба, бұны бір алла біледі. И бұл мүмкіндікті қазір алла тағала маған да сізге де беріп жатыр. Маған қандай мүмкіндік? Мен көбірек адамдарға үйретемін. Мен өзімен бірге қабірге алып кеткім келмейді. Менен кейін де сауап келгенін қалаймын. Сондықтан да көбірек шәкірттерді үйреткім келеді. Көбірек шәкірттерді үйретсем, олар көбірек адамдарға көмектеседі. Сол кезде мен өз миссияма жақындаймын. 20 миллионның бақытты байқуатты шәкірттердің бақытты байқуатты ұстазы болу деген. И иншалла бұл менің ақыретіме де азықта, мен үшін. Өйткені, мысалы, Жазира ханым курс барысында 40 адамға көмектескен болса, ол 40 адамның сауабы маған да жазылады да. Көрдіңіз бе? Вот. И бір шәкірттері бар, 200 адамға көмектескен. Бір шәкірттері бар, уже 300-500 адамға көмектескен. Көрдіңіз бе? И мен просто себепшімін. Білімді Алла береді, мен себепшімін. И көбірек адамдарға себепші болсам деймін. Вот. Ал мынау төлеп жатқандарыңыз, ол біздің қызметіміз. Қызметіміздің ақысы, тәжірибеміздің ақысы. Қаншама жыл бойы көзіміздің майын ағызып, оқыдық, көрдік, білдік. Сізге дайын қаймағын беріп жатырмыз да. Дайын алгоритмді беріп жатырмыз. Уже әбден ол жолдан мен уже 1000, 2000, 3000 рет өткемін. 100 рет емес. 1000 рет. Енді елестетіп көріңіз, 16 жылдан бері менің алдымда қаншама адамдар болды. Кішкентай баладан бастап, анау 80-81 жастағы қартқа дейін болды да. Осы аралықта мен адамдармен жұмыс жасадым да. Сол себепті көп жасағаннан емес, көпті көргеннен сұра дейді. Сол көпті көргендердің бірі болам деп ойлаймын мен. Өйткені не бір түрлі тағдырларды көрдім мен, не бір түрлі. Кейбіреулерін сіздер оны естіп шошып кетулеріңіз мүмкін, көрдіңіз ба? Бірақ мен жалғыз өзім бәріне жетпеймін, сондықтан көбірек адамдарға пайдам тию үшін осылай шәкірт дайындап жатырмыз. Бес жыл болды сізді тыңдағаным, жаным, не істеп жүрсіз 5 жылдан бері? Мысалы, Жазира ханым бір жыл алдын көрген екен да мен. Бір жыл алдын
ФСВ курсы болды ғой негізі. Жоқ, бір жыл күтеді, содан кейін барып тіркеледі да. Мен айтамын да, жаныма міндетті түрде жаныңызды қинау қажет па? Чтобы ПСП-ға келу үшін міндетті түрде бір нәрсе жоғалту қажет па? Міндетті түрде там ажырасу қажет па? Міндетті түрде бір нәрсені құрту қажет па? Денсаулықтан айырылу қажет па? Жоқ, қажет емес олай. Зачем үйтіп қиналып? Одан айта ПСП-ні оқып алайық та, іштегі блоктарды шешіп ұшайық, жаңа деңгей көтерлейік, ақша табайық, байық, адамдарға көмектесейік. Дұрыс па? Все, Аллаға тапсырыс техникасы жасайық, ұмытып баратырмын, кешірім сұраймын. Кеттік. Кім курсқа қатысып келеді, плюс бір қояйық. Кәне, кім курсқа қатысып келеді, плюс бір қояйық. Кеттік. Кім курсқа қатысып келеді, плюс бір қояйық. Кім қазір осы курстың ақшасын күтпеген жерден оңай жеңіл тапқысы келеді, плюс екі қояйық. Қазір осы мұқтажымызды Аллаға жеткіземіз. Мен сіздерге қазір кесілген мұқтаждықты Аллаға жеткізу алгоритмін үйретемін. Окей? Дайын болсаңыздар, плюс екі қояйық. Кеттік. Қолды жаямыз, көз жұмамыз, концентрация өзімізде болсын, фокус қалауда болсын. Мен PSP7-ге тіркелуді қалаймын. Окей? Кеттік. Я Алла, көз жұмып тұрып, барынша сезініп айтайық, сезініп айтуымыз қажет. Я Алла, я Раббым, я жаратушы, қалай сізге ыңғайлы? Мен тек сенің ғана көмегіңе мұқтажмын. Мен тек сенің ғана көмегіңе шексіз мұқтажмын. Мен тек сенің ғана көмегіңе шексіз мұқтажмын. Я Алла, сен шексіз берушісің. Я Алла, сен мені жаратқансың. Я Алла, мен сенің алдында құлмын. Менде қазір қалау пайда болды. PSP7-ге қатысу. Бұл қалауды тудырған мен емес өзің. Осы қалауымды саған қайтарамын. Терең демаламыз. И дем шығару барысында қайтардым, босаттым, жібердім. Терең демаламыз. Жеңілдік болады. И дұға жасаймыз. Я Робби, я Алла, осы PSP7-ні маған да, отбасыма да, қызметіме де, қоршаған ортаға да, қайырлы берекелі, оңай, оңтайлы жеңіл етуіңді сұраймын. Қайталаймын. Я Алла, осы PSP7-ні маған да, отбасыма да, қызметіме де, қоршаған ортаға да, қайырлы берекелі, оңай, оңтайлы, тиімді етуіңді сұраймын. Терең демаламыз. И дем шығарамыз. Жібереміз. Ақпаратты босатамыз, жібереміз. Қалауды жібереміз. Аумин. Амин. Амин. Аумин. Қалайын қайлы. Болды. Кетті. Біздің дұғамыз, сұранысымыз кетті. Аллаға кетті. Рабымызды жіберді. 10-15 минуттың ішінде шешім келеді. Ой арқылы, сезім арқылы, адам арқылы. 10-15 минуттың ішінде. Бірінші ой арқылы, сезім арқылы шешім келеді.
әдетте сондай. Одан кейін келесі күні немесе үш күннің ішінде кәдімгідей уже материалдық сыртқы факторлар арқылы белгі бере бастайды, солай шешім келе бастайды. Сондықтан соны бақылау қажет. Окей? Жақсы, сау болыңыздар. Иншалла PSP 7-те кездескенше. Аригато. Бай-бай. Чао-чао.